Сабырлы ма, тормоз ба, бұл вопрос жоқ тұр десең. Сабырлықты бізде көбінесе тек осындай бір қиындыққа шыдаумен ғана қалдырып қойған да. Ұзақ болып кетті, бірақ қарсыламыз ғой. Мен Марғұлан ағаның ақшасына қарамай жақсы көремін десең ба? Марғұлан аға біледі, Қуаныш бірге қашайын деп отқанынша. Артына қарап, Қуаныш қайдасың? Сен төбеге шығып бара жатқан кезде көрдің ғой дейді. Көтеріліп бара жатқан кезде ешқашан биікке қарама дейді. Алдыңа қара. Артың қара болды. Құлан, мына сағатын жоқ жүре деп. Әйеліме сөйлесіп отырып айтамын ғой. Сен маған сабыр етесің, мен саған шүкір етемін. Құдай қаласа, сен сабырмен шүкір етіп жәннатқа кіретін шығармыз деген сияқты әңгіме бар. Өткенде біздің балалар неге барған ғой? Атырауға ма, Сөйқаш? Сөйтсе біздің бір жаңағы планирование бойынша сабақ өткізген ғой. Сөйтсе соны естіп алғанда бір кісі 990 деген сатып жүр екен соны. Планирование? Иә, азамат бір жерде өкпелеп жүр. Не бұл ақша мен ақ таппаймын ақшаны деп. Сол сияқты ондай версиялар да бар, иә. Біз де татып түсіреміз деп бәрі жалаң шашып жүрмесін. Ал жақсы, сонда болса бастайық. Сәлем, сәлем. Армысыздар, құрметті көрермендер. Мінекей біраз уақыттан бері күткен. Қанша уақыт болды? Перерыв? 45 күн сүзінісіміз. Бір жарым ай. Бір жарым айдай болды, иә, десе бойынша. Мына біз негізі мына кнопка келмегенше Қуаныш мырза шықпаймын деген. Мінекей келді. Бүгінгі бағдарлама бойы мен бүйтіп ұстап отырам. Анау не деп отыр? Жди мені дағы сияқты ма? Жди мені дағы сияқты. Анау болды, жаңағы не? Бессмертный полк сияқты сұрады ғой, бүйтіп. Иә. Мырзалар, қалайсыздар? Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Керемет, жақсы. Күттіңіздер ме? Сағындыңыздар, сағынбадыңыздар? Шын айтыңыздаршы. Сағындық, осындай формат сағындық. Бөлісетін заттар көп негізі. Бөлісетін. Жиналған өсектер көп десек ше. Жиналған өсектер көп. Ал не түсіндіңіздер енді? Қандай сағыныш болды айтыңыздар? ТТБ-ның алғашқы 2 сезоны өтті, 2 маусым болды. Қандай сезімдер өздеріңізге қалды? Іште қандай бір инсайттар ма, мысалы, мына нәрсені түсіндік деген сияқты. Ескен мырза не түсіндіңіз? Ескен мырза бренд академия ашты, білмейсің сол арада жер десең. Иә, не жаңалық болды дегенге? Түсінгеннен де оқысаңыз. ТТБ-ның түсі, ана елдер ТТБ-ны көріп, бизнес ашса, бұл кісі ТТБ-ға түсіп, бизнес ашып кеткен ғой. Мен ойлаймын, ТТБ-ның андай бір несі, әсері бөлек сияқты, қай жағынан. Мысалы, сыртта қоғамда жүрген кезде адамдардың қабылдауы, ілтипаты осы ТТБ-ның себебінен өзгеше деп ойлаймын, ба? Бұл процестің жаман әдемі болып кеп, сол үшін ба? Сол үшін. Үшінші маусымның старты үшін. Сіз ана сезонда бір рет аласыз ба шашыңызды сонда? Басында ғана. ТТБ-ның бір жақсы жері мынандай не екен, біз қызметкерлер аламыз ғой, сонда көп кісілер келеді екен. ТТБ-ны көрдім деп, иә ма? Ең қызығы, ТТБ-ны көрген адамдарды сөйлескен кезде темаң бір да. И ананы бір толқында, бір толқында, и саған көп нәрсе анаған түсіндіріп отырмайсың да. Анау өткенде Ақтауға барған кезде Талғатшы. Сол айтып тұрыңызшы, үйсті қалай болды да? А, біз өткенде Марғұлан ағаның жаңағы бір апталық сапарына бардық қой. Бір апта бойы Ақтаудың шаңында жүрдік ана жерде айтқан кездеші. Вагимен. И самолетте енді отырсақ, бір жігіт келді, ассалаумағалейкум мәке дейді. Сөйлесіп кетті ана жігіт. ТТБ-ны көреміз, анау мынау көреміз. Ең басты әңгіме содан болды, сіздер ТТБ-дан көреміз деп. Ау, уж қызық бала болса, енді общий тема бар, ТТБ-ны көремін деген екен. И мен көбінесе білемін де, қайсысын көрдің деп сұраймын. И көбісі ең бірінші жаңа аудитория, енді өзіміздің аудитория, бұрыннан бізді білетіндер. Ал жаңа аудитория ол жаңағы Марғұлан ағадан кейін ұсталып қалғандар бар. Нұрлан Қойынбаевтан келгендер бар, Омар Жәлелұлы ары қарай добивать еткендер бар да мысалы. Талғат деген жігіт 10 жылдан бері Америкада тұрады. Миллионер қазір. Бірге доллар миллионер. 10 жылдан бері. Нөл болып барған ғой. Ағылшын тілін білмей Америкаға барған 10 жыл алдын. Шымкенттен Алматыға шейін сәл соққан, кофе ішуге. Иә. Бір университет оқыған, тура келмеген. Неде, политехта оқыған. И Ақтауға неге Вашингтонға шыққан? И Вашингтон бизнес ашып, 5 жылдан кейін миллион доллар жинаған ғой. Мал. Груза перевозка жаңағы. Махин коллегасы? Квартирный, жаңағы офисный, жаңағы көшіреді. Мувинг. Иә. Сол жігіт басында сол компанияға өзі грузчик болып кіреді. Сол жер жүреді де минус плюстарын көріп, бір жылдан кейін ана компания жабылайын деп отқан кезінде маған беріңдер деп ана компания өзі алып алады. Сөйтіп өзі бүкіл қара нәсілділер, кім бар ана жер, испанецтер ма? Бәрі Америка жұмыс істейді. Иә. Екі қазақ бар арасында. Көбінесе солармен істеп, қазір уже 13 па 12 ма несі бар екен. Тракт дейді ғой, үлкен грузовиктері. Ана жігітте. Еще оны миллионер болған бизнес арқылы емес, миллионер болған инвестиция. Айтады, қай бір жылы бұрын ең алғаш кезде биткоин алып қой қоясағам дейді. Биткоин алып кеткен ғой. Как раз я бүгінгі темада сол жайлы болайын деп отыр. Сабырлық жайлы ше. Өйткені инвестиция, бизнесте, яғни адамдардың сабырлыққа қаншалықты шынымен төзімді мысалы. Қашан қаншалықты өзінің мүмкіндігін, шансын күте алады деген тақырып бойынша болады. Ақшаның берекесі тағы. Иә, ақшаның осының бәрі берекесі, содан кейін мүмкін келетін шығар деген ойда немен. Ниетте. Қалай осы тақырып қозғасақ? Тақырып керемет. Ескен мырзаға қатты ол тақырып. Ақшаның берекеті деген тақырыптарды есіңізде жақсы көреді ол. Өзі сабырлы кісі ғой. Бұл ма? Иә.
Сабырлы ма, тормоз ба, бұл вопросы жоқ тұр дейсің бе? Не бар ғой? Сізге ондай елді ренжиді ме, сізге прикол салсам? Білмедім. Жоқ, вообще негізі комментте ренжиді ғой, бірақ не үшін ренжиді білмеймін. Не үшін? Өздері түсінбейін шығар. Мен ренжімеймін, бірақ ол кісілер не үшін ренжиді білмеймін. Өмір сүруде негізі фундаментально екі функция бар. Мысалы үшін жаңағы компанияда өзі там система, там CRM система, там таргет, лид, там корпоративная культура, HR, там бизнес-процесс, бұл сөздер көп. Бұл қарасаң көп те, шум көп ана жерде, мысалы үшін там планирование, менеджмент, бір нәрсе деген сияқты ше, там регулярный менеджмент деп. А үшеуін бүйтіп жинақтасаң, по идее, үш ақ нәрсе айналысады да, бұл любой компания. Бірінші нәрсесі бұл продажа болу керек. Любой әрекет соны әсер ету керек, по-хорошему, или әсер етеді. Екіншісі өнімнің сапасы, там сервистің сапасы, өнімнің сапасы, қызмет берудің сапасы. Үшіншісі бұл таза табыс. Болды. По сути, компания үш компонентен тұрады. Любой бизнес продажаң көтерілу керек, сенің өнімің жақсы болу керек, қанағат тұтушы және прибыль болу керек. Тура сол жақта егер өмірдің бүкіл суетасын алып тастайтын болсам, дүние көп өмірде, там достық, ата-анамен қарым-қатынас, там намаз оқу керек, ораза ұстайсың, білмеймін, татаба түсіресің, там көресің, көрермен боласың. Көп әрекет бар. А бірақ негізі мен ойлаймын, өмір немесе Құдай қарым-қатынасының фундаменталды екі стратегиясы бар. Бірінші стратегиясы бұл сабыр ету стратегиясы. Сабыр ету стратегиясы. Сабыр ету стратегиясы жаман емес. Соны Құранда да айтады, исламда да айтады. Иманның жарысы сабырлықта дейді. То есть иманның жарысы сабырлықта. То есть иманы бар адам ол сабыр етеді. Логично. Бұл сабырлықтың варианты біреумен ерегіскен кезде де болуы мүмкін. Там төбелескен кезде де болуы мүмкін. Басыңа қиыншылық түскен кезде де болуы мүмкін. Ұйқың келіп тұрып, там намаз оқуға жылайын жоқ болса сөйлерді намаз оқуға салу да мүмкін. То есть ғибадаттан бастап бұл любой нәрседе бұл стратегия бар, сабыр. Екінші стратегия бар, бұл шүкір ету стратегиясы. То есть сенің дүниеңде, өміріңде бәрі бүкіл нәрсе жақсы, и сен шүкір етесің. Шүкір ету, шүкір еткеніңе байланысты да, там, оларға отдельно жәннат, как бы отдельно жәннат жоқ, олардың отдельно бір категориялары бар шүкір етушілердің. По сути, бізде қарап отырсаң, там, Құранда да шүкір еткендердің там берекетін беремін дейді да, болды. Мен осыны түсінген кезде өмірімде өзгеріс болды. То есть сен қай стратегияны таңдайсың? Өкінішке орай, қуанышқа орай болған сипат бере алмаймын, бірақ негізгі көп адамдардың таңдауы бұл сабыр ету стратегиясы. Сабыр ету деген, мысалы үшін айталық, күйеуіммен ұрысып жүр, сабыр етесің. Вот, еще жақсы, уф, там, күйеуім осындай, сабыр етемін. Болмаса, жұмыс бастығың жаман, уф, все, сабыр. Құдай, иншалла, Құдай қаласа не қалады. Болмаса, дәрет алайын деп отырсаң, дәрет суық, тастай. Сабыр, Құдай қаласа, сауабым көбірек болады деген. Жаман емес. Жақсы емес. Бұл стратегия. Ал екінші вариант бар, бұл қатын айтылып шүкір ету. Вообще мен ойлаймын, әйеліме сөз отырып айтамын ғой, сен маған сабыр етесің, мен саған шүкір етемін, Құдай қаласа сен сабыр мен шүкір етіп жәннатқа кіретін шығармыз деген сияқты әңгіме ғой. То есть бұл мен ойлаймын, бұл стратегия прям фундаментальный стратегия. Маған қызығы, сабырлықты бізде көбінесе тек осындай бір қиындыққа шыдаумен ғана қалдырып қойған да. А сен мақсатыңа жетудегі сабырлық қайда? Мысалы, ақша табуда да сабырлық керек, яғни әр жерде әртүрлі керек қой. Мысалы, екі адам ұрысып жатқан кезде, сен маған мысалы бір ашуыма тиетін нәрсе айтып қойсаң, мен оған жақсы сабыр етемін. Өйткені ол ашудың несі бойынша. А бірақ жаңа ұзақ жолдағы сабырлық қайда? Вот осы жерде көбінесе бізде осыны көп түсінбейтін сияқты да. Мысалы, мен жаңағыдай анау пирамидаларға ақша беріп, жаңа мүлдем анау күмәнді жерлерге ақша беріп, қазір көйіп кетеді деу негізі ол жылдам байып кетудің ғой жаңағы сабырлықтың жоқтығынан ғой. Тез байығысы келеді, сөйтеді да күмәнді нәрселерге ақша сала бастайды. Вот осы жерде ол да былай айтқанда сабырлықтың жоқтығы ғой негізі. Яғни өзінің алдына қойған мақсатына, арманына жететін жолда сабырлық пен еңбек етіп бәже жетудің орнына жоқ. Вот не жағынан мысалы ол. Мен жетмен не түсіне алайыншы, сабырлық дегеніміз не, соны анықтап көрейікші. Өйткені мысалы жаңа сіз айтқан кезде ол не болып кеткен сияқты да кішкене. Жай ғана көну. Жоқ, мен мысалы қазір шыдау, көну, күту. Осындай сабырлық па? Бұлардың бәрі общий аты сабырлық. Оның сипаттары бар да сабырлықтың. Шыдай білу, күте білу. Уступкаға бару. Уступкаға бару. Сіздің айтқаныңызда андай сияқты болып қалды да, сабырлық бір негатив сияқты. Жоқ, жоқ, мен айттым ғой. Жертваға барған сияқты. Жоқ, айттым ғой. Жоқ, и так қой. И так сабырлық ол жертвалық қой. Жертва жаман нәрсе емес қой. Пида ету қой. Сіз как бы мен жаңа айтқам сол ғой. Жақсы емес, жаман емес. Бұл стратегия. Сабыр ету стратегиясы. Құдай Құдай Алла Тағала да айтады, сабыр етушілерді жақсы көремін. Ол жаман нәрсе емес. Бірақ егер де сіз сабыр ету стратегиясын таңдасаңыз, онда как бы, ну, сабыр ету стратегиясы ол жаман емес. Бірақ айтып отырмын, шүкір ету стратегиясы деген бар. Шүкір ету стратегиясы деген нәрсе бұл қандай? Шүкір ету, когда сен бар нәрсеге сен қанағат қылудан бөлек, сен шынымен ризашылық білдіресің. А сабырдың ішінде негативті сезімдер, ну, по идее, бар. То есть негативке сабыр етесің, сен жақсы сабыр етпейсің ғой, по идее.
Сондықтан мен ойлаймын, в целом бұл сабыр стратегиясы жаман емес, жақсы емес, бірақ любой нәрсе баланс қой. Вообще негізі в целом тек қана шүкір деген болмайды ғой өмір деген сенің. Сол қалай? Мен есімді айтайын, ана бір күні, вообщем, Айсұлтан ауырады. Ұлым Айсұлтан ауырады. Как раз осы әңгімені мен жаңадан өзімше түсініп жүрген кезім. Ауырады. Ауырғанда азында тұрады, несі бар, құсады. И басым ауырады. Уже Айсұлтан сөйлей алады сол кезде. Садикке бармаймын дейді. Енді ойладық, бұл садикке үшін бармау үшін соның несі шығар деп, қулықтары шығар деп. Сосын жерде бармай қойды деп, сосын больницаға жібердік клиникаға. Сөйтіп клиникада айтты, мына балада менингиттің несі бар, симптомы бар, бірақ единственный құсқан жоқ деді. Не, температурасы жоқ деді. Бұда, потому что менингит болу үшін құсу керек, температура болу керек, и бас ауыру керек екен. Температура жоқ, температура болғанда күтсеңіздер болады, болмаса онда менингитті тексеру керек. А менингитті тексеру үшін омыртқадан барып не алады? Омыртқадан, судан не алады, анализ алады. Енді құш, омыртқасын не қымай қойсын дедім де, күті екен несін деп. Сөйттікті, саға төртте бір асырдың уақыты болса, кірдім де, барып, қарасам, Айсұлтан не қыпатыр екен, жоқ. Сөйтсе, мен пасфойым жарайды, балам енді, нормально болады деп, бұдан тілеп шығып, кесем, анауда уже температура бар ғой, уже температура шығып, барған температура жоқ, кейін температурасы бар. Сосын барым, қарадымда, давай, мына, срочно, мен қазір кездесуім бар, кездесіп отырмын. Қазір сізбен кездесіп отырмын, өзіңіз де? Мен сізді апаратқан. Е, бір жаққа, кездесуге. Кездесуге айттым, түгел, больницаға апарыңдар, больницаға апарды. Анау мынау кіргізбейді не, біздің үшін инфекционды больница ғой, вообще жаман ғой, негізі инфекционды больница ең қиын. Сосын мен сервистен шықтым да, ұшты ма не қарай, барсам, не дейді, анализ тапсыру болмайды вариант деп. Хорошо, тапсырайық деп, анау несін енді, мен кіргізген жоқ, не қойды, анау омыртқасын алып, сөйтсе кім айтады, жаңа врач. Омыртқасын саған кезде, анау давлениемен атқан ғой, пыс деп жаңағы сушы. Сосын алды, и сразу басы қойды, давление кетті ғой, басы қойды. Сосын шықты да, несін, лейкоциттен тексереді екен, бір сілер бар өздерінің несі. В общем, бесеуде, бес болса, такой уже опасный, не, такой, уже больница жатты көрек, 40 ол опасны. Айсұлтанда 2400 ғой. 40 болса, анау значениесі, 2400. Йо-мой, а мен алдында, типа, надай ғой, ойда жөтін, жаңағы, сізге көп тұрмын, сабырлық, мен үшін аккуратно айтам. Типа, сабырға, сабыр ету, типа, Құдайға деген бұл бас көтеру деп ше. Енді, как бы, түрше есян дейді, наразылық. То есть, сен бір нәрсені сабыр етпеу ма, ету? Сабыр ету. Өйткені сен, мысалы, күшің жетпеген кезде ғана сабыр етесің ғой. И адамда типа сабыр етуі бұл адамның тәкаппарлығынан туындайды деген. Мысалы, бір ситуация бар. Мысалы, айталық, Мейірбек мырза екеуміз келе жатамыз. И бір Мейірбек мырза маған күш жетпегеннен кейін менің істеген дөрекілігіме сабыр етеді деп мен ойлайтын да. Қалай ол қабылдау керек қой, ол Құдайдың ситуациясы деп мен ойлайтын. Анау ситуация болды, дәрі сөйтті де айтты, осындай дәрі бар екен. Сосын жаңағы врачына барып мен сразу таныстарыз деп өйтіп, врач деп адамгершілігі мол жігіт екен, Руслан деген кісі врач. Сосын айтты, көріп тұрмын, неғып жатсыздар, негізі бізде болмайды айтуға, бірақ немецкий дәрі бар, сол немецкий дәрі болатын болса болады. Мен ойладым, немецкий деген қиын дәрі екен, төрт мың деген дәрісі екен. Қанша көрдім, 10 пачка керек деді, хорошо деп мен барып 10 пачканы алып келдім. И апарып тастадым. И кешке қарай келдім. Жаңағы сөзім есімде, сабыр еткендер, типа, Құдайға қарсы шығатындар сабыр етеді деген сияқты қапшы. А так қабылдау керек қой бұл ситуацияны деп. Шүкір ету керек қой тек қана депші. Бір кезде, в общем, ана жерде тұрамын да мен шүкір деп қой, бар, несіне шүкір дейсің? Өтірік қой, ана сенің шүкірлігің. Енді өмірімдегі ондай өтірік шүкір болмаған шығар, мен өмірімде. Ана жердеші. Представляете, дала салқын, қар жауып тұр. Декабрьдің қатесі ма, 10 ма, 15 ма? И мен далаға шығып келатырмын, и ана жерде мен. И анау 2400 значение өте көп. Маған еще врач айтады, Қуаныш дейді, сен азында келгенде бала өлетін еді дейді ғой. Азында келгенде мына бала өлетін еді. И ана естіп қалғансың, е-мое. Екі қабыз укол саламыз дейді. Үйге келдім, үйде ешкім жоқ, бәрі жаңағы больницада жатыр. Сөйттім да жаңағы шүкіршілік, өтірік қой енді, қалай сен балаң ауырып жасасаң, қалай шүкір етесің сен? Сосын бір кезде барып, жаңағы неге барып, қой енді Құдайдан тілейін енді, потому что дәріні беріп қойдық. Құдайдан тілейін деп. Құдайдан тілейін болмайды вообще маған. Шүкіршілік өтірік болып отыр. Сабыр етейін десең енді, и так сен түксе алмайсың ғой, не сабыр етесің өрде. Маған менен бір какой-то бір әрекет керек болып тұр да, әрекетімнің дәрінді апардым, врачпен сөйлестім, больницаға жатқыздым. Болды, вроде болды. Бірақ енді менен тағы да әрекет керек, әрекетсіздік ең қиын да ана жерде.
сіздің ойыңызша әрекет керек болып тұр. Мен ойымша бірінші жасау керек. Өзім мен жасамай тұрмын. Жатамай тұрмын. Өз өзім істеймін. Өз былай сізді алдым екен, жүрдік, былай қалада жүрдім. Вообще басылмай мына жерде енді. Үйге келдім қой. Мен айтпам, мен үйге қайтын дедім, үйге қайттым. Сосын отырдым бір кезде, қой, шүкір деп. А мен жаңа айтып алғанмын, деп, шүкір ету деген нәрсе, шүкір жоқ. Өтірік шүкір. Бір кезде не істеймін енді? Мен шүкір ету керек. Ей, мен осы балаға айтсам, өледі дедім, осы мен болды. Сондай қорқыныш болып тұр ішімде. Енді өліп қалмаса екен деп тұрсың ғой жерде. Сөйтіп бір кезде тұрамын да, қой, мен бір шүкіршілік намазын оқиын сөйтіп деп. Ей, шүкір жаңағы, ей, шүкір деп болмай тұр. Ей, бір мынандай шүкір, ойлашы, мынандай картинка болды ғой менде. Айсұлтан как будто өлді. Ей, жаназасында тұрмын. Жаназасы болды. И типа қонағасы болып отыр. И шүкір ету керек қана жерде. Сол жерде тұрдым да, мен ана жерде елдің көзінше андай айтамын, шүкір етіп отырмын, типа мен бұл баланы шыл күтіп едім, там болған жоқ, Құдай маған бала сүйгіздің ғой, анау мәссаған еңіреп ана жерде жылап. Бірақ шүкіршілік енді менен не болды ғой, а души кетті ана жерде. Жылайын деп. Сосын болды же, кейін жылап-жылап күшім бітіп қалды, сосын барып ұйықтайын деп жаттым. Азында ма, тұрып 11-лерде ма білмеймін енді, қаншада. Қарасам, звоноктан оянамын, қарасам ана ненің, жаңағы ненің таныстар қосқанмын ғой, главврач звондаған екен да, пропущенный. Жүрегім зыр ете қалды, ойлаңызшы. Бірекен сен балаңның больницада андай историяң келіп соғасың, и главврач айтса, главврач не үшін айтса саған? Точно жақсы жаңалық айтпайтын шығар деп ойлайсың ғой. Қорқып кеттім, мен ана пропущенныйды көріп, ана үлгермей қалдым жауап беріп, звондағанша ойлаған қанша секунд, 3 секунд шығар. 3 секундта мен бүк миллион идея келді басыма, не айтатынын білмеймін. Дауысым ана не болып тұр еще. Звондаймын осылай осылай деп. Сөйтіп жаңағы ана айтады врач, қалайсыз, Қуаныш Ашитович, такой еще. Официальный. Не, ой, қарасам дауысы уже позитивный екен, ошо. Более мен успокоятын. Всё нормально, вот как бы вчера укол сделали, а сегодня температура упала. Сегодня сейчас берём новый анализ, и лейкоциты упали. Блин, мне сегодня вот қандай жаңа. Упали там до 120 дейді ғой, ошо. Ошо 20 есе құлаған ғой. Бір түнде. Фуф, деймін, сөзім барып жаңағы әйелім хабарласады, осы дәрілер мықты екен дейді. Сөйттім де, дәрілер мықты екен деп қойдым, айттым, дәрілер мықты ма? Әйе. Түндегі біздің движениелер ма деп қоямын ғой. Сөйтем де айтамын, болды бала жазылды деймін ғой. Әлі бала жүрмін, айтамын, болды бала жазылды, уайымдама ма, болды нормально шығады сенен деп. Уже потому что мен уже Құдайдың жағы не білмеймін, почему там қабылдағанын көрдім, сонда бір сезім болды ішімде. Болды уайымдама, үйіме жүрегімді кетті, и дәл уже жұмыс істеп жүре бердім. Уже бір күннен анализ алды, үш күннен анализ алады екен, бірінші күн алды нормально. Уже үшінші күні айттым, анализ давать етпей қой, таза анау деймін ғой мен. Таза, жоқ, таза істеу керек деп алды, тап таза болды, 10 күнде емделу керек, екі күннен жазылып шықты. И мен сол моментте, мен осы халімде, мен сол шүкіршілік деген халімде, мен әлі күнге дейін келем. То есть шүкіршілік етудегі стратегия, немесе сабыр етудегі стратегиясы. Бір ситуация болуы мүмкін, бірақ сол кезде мен сабыр ету стратегиясының, и так сабыр етпейсің ғой, бірақ шүкіршілік етуге деген құштарлығым, білмеймін, мен әлі күнге дейін бұл кейс, мен әр моментте прям көзіме жас келіп айтылады, бірақ осы стратегия маған не болды? Мен ойлаймын, бізде сабыр ету ол анау хочешь не хочешь бар. Құдайға сен по-любому сабыр етесің, қай қамысың, бір өліп қалды сабыр етесің по-любому сен. Бірақ вот сабыр етуге қатты күш керек жоқ сияқты деп ойлаймын, анау сабыр емес, жаңағы сіз айтқан сабыр күту емес, мынау қиындыққа. А бірақ шүкір етуге мен ойлаймын күш керек сияқты, өткенде Марғұлан аға айтты ғой, типа жақсылық жасау үшін энергия керек деген сияқты ше. Шүкіршілікті кезде ұмытатын сияқтымыз, өйткені шүкіршілік көбейген кезде 100% шүкіршілік бола алмайды, сабыр мен шүкіршілік сонда бір баланс болатын сияқты болып көрінеді маған. Сабырлықтың несін анықтап алдық қой бірінші. Кім сіздің ойыңызда сабырлық болмаса сабырлық келе ма, келмей ма? Жоқ, мен ана не қатты түсінбедім. Историяны естідім, история күшті, бірақ ана историядан бәрі сабырлық пен шүкірліктің енді шүкір. Мен де шатастырып алдым да сол сабырлық шүкірлік қай жерінде болды. Мен былай ойлайтынмын, шүкірлік ететін адамдар. Жоқ, біз шүкірлік деген тақырып қайдан келді? Жоқ, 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 жоқ. Мен жоқ басын айттым ғой, сабыр ететін адамдар бұлар типа от безысходности сабыр етеді деп айтатын ойлайтын да менші. Негізі адамдар шүкір ету керек қой, потому что Құдайдың берген любой нәрсесін адам қабылдау керек қой деп ойлайтын мен. Мен сөйтіп ойлайтын. Сол басында біз сол сіздің сабырыңызды шүкіршілікті жатастырып алдық. Жоқ, мен айтатын нәрсе мынанда, екі стратегия бар депші. Әкеммен сөйлесіп айтқам, типа мұсылмандар шүкір етушілерден болады балам, типа сабыр етушілерден болады, Құдай сабыр етсін деп айта беретін. Папа екеуміз бір кезде жаңа келіп қалды, папа типа сабыр ететіндер бұлар эгоисттер ғой, эгосы бар адам сабыр етеді, а так неге шүкір ету керек қой деп айта салған ғой. Сонышы айтатын деген нәрсем екеуі параллель жүреді. Шүкіршілік пен сабырлық екеуі ақыры сезімдер ғой, бірақ қиындыққа байланысты сабырлық бұл бізде по-любому бар сияқты, қолымыздан келмейтін болғаннан кейін. Бірақ шүкіршілікті өмірімізге қоссақ сабырлықпен баланс болады деген идея ғой менде. Қараңыздар мырзалар, жалпы осы уақытқа дейін енді әрқайсымыздың любой жетістіктің артында бәрінің сабырлық жатыр, мойындайсың. Ол тіпті кез келген жетістік, сен үлкен жетістік болсын, кішкентай жетістік болсын, ол сабырлықсыз болмайды ғой. Өйткені сен
по-любому бір жолда біреуге уступкаға барасың, кейде күту керек бола, саған қанша ұнаса да ұнамаса да мысалышы. Вот өмір деген әркімнің өзіне болып атады ғой. Мысалы, бірденнен бәріміз сразу бай болғымыз келеді, бәріміз сразу бірденнен мықты машина мінгіміз келеді. Бағанда кімнің жаңағы Марғұн ағаның интервьюін көріп отырмын, Рыпаковтың екінші частін шықты да сол жердегі. Жаңа мен қазір адамдардың көбісі кредит деген ұнатпаймын, бірақ кредит жаңағыдай тек ол жылдамдату үшін дейді. Яғни бір нәтижені сразу алу үшін, и сол үшін олар қарызға кіреді, еще оның жаңағы минус пассив болып саналады ғой саған көлік деген мысалы да. А бірақ егер ол бизнеске салсаң, басқа вопрос деген сияқты. Тура сол сияқты, біз де бәріміз содан өттік қой. Қайсы жерде, осы жерде сабырлық қайда да мысалы? Қай жерде біз өзімізді тоқтата алуымыз керек? Вот қандай историялар болды сіздердің өмірлеріңізде? Білем, мен істеп жатқан кезде, вот мен басында жаңадай осы мысалы кәсіпкер болдық, не барысында, бизнес жоба барысында қай жерде сабырлық, қай жерде көре алдыңыздар сіздер өздеріңіз? Біз бар ғой, анықтама болу үшін бар ғой, асықпау деп айтсақ бола ма? Осыны сабырлық деп айту керек па? Асықпау десек болатын шығар. Мынасын сұрақ ғылыми жағынан нормально ма? Менде қарсылық жоқ. Мен андай ғылыми тұрғысынан емес, түсіну тұрғысынан ғой. Сізге асықпау деген бөлі анықтаушы. Иә. Иә, бұл анықтайды. Асықпау деп айтады. Есімде бастап жатқан кезде тура осылай тренингке қатысам, бір жас балалар тұрады, осы аптада миллион теңге таптым дейді. Мен ондай ақша жоқ, менде ондай. Естімеңіз, айта алмайсыз. Мен айта алмаймын ондай сумманы, қуаныш мырза. Анау қай айтыңызшы? Миллион теңге таптым дейді да. Ана адамға қарап, қалай тауып жатыр, мен не үшін таппаймын деп өзіңді түсіре бересің сол сәтте. Бірақ именно сол қазір түсінемін да, қазір түсініп отырмын. А сен асықпай, басқаларға қарамай, өзіңнің тірлігіңді, өзіңнің жұмысыңды жай-жай істей берсең, через какое-то время ана жігіттен сен осып кетесің. Кәдімгідей осып кетесің. Сон бұл айтатын нәрсе ғой анау. Медленно тоқтамай жасалса, бұл негізі скорость қалып келеді ғой. Сол сияқты бастапқы кезеңде болатын зат сияқты осы именно барлығымен жарысып кету. Жақсы тақырып қозғап отырса, себебі мысалы көбінесе біз басқа біреумен жарысқан кезде басталады ғой, неге асығушы. Яғни сен өзің, скорость керек. Иә, скорость керек. Вот. И сен өзіңнің мысалынан да ғой, мен әлі велик айдап жүрмін. Бірақ мен бірденнен қазір көліктің скоростымен жүретін болса, мен точно барып қолайым да мысалышы. Яғни ол жылдамдықты бірте-бірте көбейту емес, бірден қатты көтеру да. Ана Марғұн ағадан андай болды ғой. Марғұн ағаның қазір платформасында Марғұн ағаның қателеспесем менторлығы, наставничество дейді ғой. Бір жылға 10 мың доллар қателеспесем. Бір жылға. Иә. Қазір ол кісі 40 адам бар екен. Менде 610 адам не тұр дейді. Очередь тұр дейді. Соны айтамын да, аға, енді 600 енді жарым емес ол, санайсың ғой. 610 көбейту 10 мың доллар қанша? 6 миллион 100 мың доллар. 6 миллион 100 мың долларды, аға, деймін да, енді как бы, ну, не қылсаңшы? Беремін деп тұрған адамды алсын. Жарысы маған бере саңыз, қиналып тұрсаңыз, поддержка берейін, ештеңесі жоқ деген сияқты жаңағы варианттар. Сөйтсем қуаныш, зачем бетті? Асықпаймын бетті, кетін, не қыламын, мен 40 адамды берейін, асықпай, как бы, понятно, не болсын, ақшасы бар. Кешегі Forbes-қа шықты. 129 миллион доллар бар дейді. Как бы ол кезде хабарым жоқ, мен білсем тағы да басқаша айтатын едім ғой. Жоқ, мен Марғұн ағаның ақшасына қарамай жақсы көремін десең ба? Жоқ, анау действительно стратегиясы да асықпайды. И мен анау кісіні ішімнен көрдім да. Енді қараш, өмірде қанша жерден сен бай болсаң да 6 миллион доллар ол 6 миллион доллар да. Иә. Ол 6 миллион доллар ол как бы андай бір дей салатын ақша емес ол, по-любому. 100 мың, 200 мың доллар сондай шығар, бірақ 6 миллиондай емес. Бірақ шынымен де Марғұн ағаның осы уақытқа дейін келген нәрсесі асықпағаны көрдім. Жаңа 600 тұр, мен қош еді, атырап бұл тойға асықпаймын дейді. И сонда мен басқа кісілерді бердім, мысал бердім, недегі осы инфобизнес саласында жүрген кісілерді бердім, которые там мен бір айда там 2,5 миллиард табам, там бір нәрсе теңге табам дейді бір айда. Айтады да қуаныш дейді. Олар не істейді? Ол жерде екі вариант бар. Тез ақша таппауы мүмкін, сынады. Ол скорее всего осы болады ол дейді. Екінші вариант дейді, табады. А ол уже объем көп қой, то есть даже как бы, ну, скорее всего, инфраструктурасы дайын емес, заказ дайын емес. Ол не болады көзде, ол нарықты клиенттерді жоғалтады. Кеше бір бала, бізде оқыған бала екен, Шомбай Скулдың түлегім деп жазып жүрген ғой енді сол есінде профильде. Елдің бәрі жаза береді маған сол не деп. Қуанышымызда мынау сіздің шәкіртіңіз алаяқ, алдап кетті, там заказым, 5-6 адам жазды. Тауып алдым да айттым, ей айналайын, сен немене шулап жүрсің? Қуанышыға там оны істеймін, сөйтсе бұл жігіт цех ашқан ғой. И заказы нереально жинап алған да, біз интернет маркетинг үйретіп қойғанбыз ғой енді.
енді білім жақсы береді екенбіз енді. Сөйткенде ол жігіт тез-тез байығысы келген ба, кім біледі енді. Біз оңтүстіктің жігіті болса керек, жаңағы сұрау үшін байу керек оған. Сұрау үшін үйленді көрек деген сияқты. Анау заказ көп ақ болған. Сен семейдің баласы. Семейдің ма? Тиспейді, бізге тиспейіңіз деп. Семейдің баласы ма, білмеймін. Тез-тез анау заказ алған. Үлгермей қалған. И мен қараймын, анау жігіт вроде бы маған мақтануым үшін қара қалай сату үйреттім дегенге мықты нәрсе. А бірақ анау жігіт скорее всего репутационно риске өте қатты барып отыр. Сондықтан айтатын бар ғой, Қуаныш, асығудың осындай нәрсесі бар дейді да. Сен жетпей қалсаң да саған проблема, жетсең де саған проблема. То есть бұл жерде ойлаш, сен жетуің керексің, бірінші стресс, мысалы үшін, мына жерде табамын деп жеттің, хорошо. Бұл жерде 90% адам қадалады бұл жерде. Жеткеннен кейін ішесің, бұны абыроймен орындауың керексің. Бұл өте қиын нәрсе, бұл 99% невозможно, потому что сен әлі дайын емессің. Ойлаш, мысалы үшін біздің курсқа айталық 500 адам айына алады. Біздің кураторларымыз саны сондай. Кампусымыз сондай. И біз аламызды бір кезде нереальный цифр жасау үшін, там, X5 үшін. Мен знаешь, онда 2000 адам алмырық қой. А менде ол получается, по-любому, ойда, кураторымыз саны жетпейді, не болады? Сапа болмайды. Бұны өту көрек, сенде еші. Ойнашы, 0-0-1% қой, мәкесі де вериадыз математически, что сен көп ақша табасың, еші абыроймен орындайсың, еші как-то сенде ақша қалады. Қошымызда нарықтағы мынандай кісілер бар ғой, біріншіден сразу бүйтіп, білмеймін, 5 миллион, 10 миллион разница жоқ, қандай ақшаны табады, сосын сол сума басында қалып қалады, мен осындай суманы жасаймын деп ше, мысалы, айынан 1 миллион теңге табам деген сияқты, 5 миллион табам деп. Кейіннен кейін қарайсың, ол 2 ай ішін кестемеген, бүйтіп, қайттан бір запуск болады. Но, бүйтіп, жәләп түсей береді, ну, сол сумасын ол стабильно таппайды да, мен қазір бұл нәрсені ойлап отырмын да, егер де мен інімнен білемін да, өзім туған інім бар. Қанша тапқым келеді десем, 5 миллион дейді маған ше, 5 миллион. Ладно, хорошо деп. И кейін қарасам, ол сынды да. А бірақ негізі стратегия қандай болу керек сияқты. Егер де адам 0 болса, ол 5 миллион емес, миллион емес, 300 мыңға шапсыншы. По пути ғой миллионға. Ішінде 5 миллион ішінде 300 мың бар ғой. Иә, по пути ғой. Сол 300-дан 4700 болады. Иә. 300 мыңды хотя бы 2 ай жасасыншы бұл. То есть күн соны үйренсін сол нәрсені. Потому что мынандай адамдар мынандай болады да. Ой, мен 500 мың таптым дейді да, 2 ай қуып кетеді. Ну, запой деген сияқты. Жоқ бадам бар ғой. Сол сума сияқты, сол 500 мың солай тапсың 2 ай. Миллионды тапқаннан кейін, ол 5 миллион секірмесін, миллион қайттан қайталасың сол үшін, бір 2 ай, 3 ай. Ол миллион тапқаннан кейін, енді бұлар 5 миллион, 10 миллион демей, хотя бы 2 миллион, 3 миллионға сөйтіп осылай көтерілсе, негізі любой адамның қолынан келетін сияқты ол нәрсе. Вот асыққанның проблемасы да, асыққан проблема. Ана неде, маған Артем мынандай бір мысал бергенше, Қуаныш деп былай ойлашы дейді өмірде. Не бар? Екі ағаш бар, ну да, не деп ойла, стойка бар дейді. И стойка қатты жерге байланған. И одан андай бір болды, ақша істегенге резинкалар болады ғой, деш. Сол резинкалар көп дейді олар, деш. То есть олар көп дейді, андай бір іліп тастаған дейді, ойлан дейді. Мына андай бір типа осында просто бір не бар дейді. Не тұр? Резинка тұр дейді. Қалың. Менде өзі андай идея болды, типа X10 болу керек бізде. Все. Маған кейбір кісі айтады, Қуаныш болса, не ол X, мен айтамын, жаңағы 2 есе өсу деші. Қалай айтсаңызшы, 10x қазір нарықта кейбір кісілер бар, 10 есе өсесің, 990 деген курс қаласында 20 есе өсесің дегендер бар да. Ну жарайды идея. Айтады да, Қуаныш, сөйтіп ауырып жүргенмін Артемға. Артем, как сделать так, чтобы 10 раз вырасти деп айтамын да. Қуаныш, смотри дейді, қара. Ол ана резина тұр. Сен шүкір де, сен андай қайраттысың, білімің бар и сен келісе аласың, проблема жоқ. Ана резина до того көп дейді, ол үзілмейді дейді, ол не болады? Сен өсіп жатсың. Ол жоғары шығып жатыр өз күшімен. Жоғары шығып жатыр. И бір по-любому бір пикқа келесің дейді. Анау қалай сол шықтың, тура сол артқа лақтырады сені дейді өмірге. Ана сен ше? Е сен уже X10 өстің, бірақ сені өмір лақтырады. Жаңағыдай ажырасу, ішу, бірнәрсе дегендер. Мен қазір ресейдегі көп тез-тез ақша тапқан адамдарды байқаймын. Білмеймін, бір жағынан келіп жатса, бір жағынан кетіп жатады. Қандай стратегия бар десем, Қуаныш, қандай стратегия бар? Сенің қайтадан неңнің лезвиеңнің шүкір, проблема жоқ дейді. Сен онда дейді, сен былай өспе дейді. Сен де былай кес дейді, былай шетінен. Шетінен кескен не болады, сен онда получается бір біліп көресің әрқайсың. Бір кесесің, екі кесесің, үш кесесің. И сен дейді, бір күні сондайға жетесің дейді. Сенде стабильный, тұрақты, нормальный рост болады. В итоге сен анау айталық төбеге жету керек. Мынау төбеге бір айда жетті, мысалы, бір жылда жетті. Сен бірақ оған 2 жылда, 3 жылда жеттің, 5 жылда жеттің. Бірақ сен 3 жылдан кейін 5 жылдан кейін қалып қаласың. Анау жерде жатады, айтасың. Таңдап алды ғой стратегияны. Асықпау стратегиясы. Иә. Асықпауда идея рискті азайту ғой, иә. Енді мысалы жаңа мысал береді постоянно. Ана бір мысал қосса болмаған, резинке мысалына.
риски азайту и узакка бару. Резинка мисалы айтыңыздар. Мына не мисалы интернетте көп тарап жүрген бір сурет бар ғой. Тауға шығып баратқан кезде серпантин тұрады ғой. Сосын былай қарасаңыз, жол былай ұзақ та. Былай 1,5 км-ді алып бір созып тастаған сияқты. Өткенде мысалы көлсайға барған кезде жаяу көтерілсең 500 метр, былай барсаң 4 км деді ғой. 4-7 км. Иә, 4-7 км. Былай қарасаңыз, қашықтық бір сияқты, бірақ ана көлікпен барған кезде ары бері бері біз ана риск азайтып отырмыз ғой. Егер мысалы көлікпен тіке кесіп шығатын болсаң, жаңағыдай логикада азақ асфальт кететін сияқты, бірақ сенің көлігіңе де өзіңе де түбінде өміріңе де зақым келу ықтималдылығы жоғары да. Егер былай асықпай көтерілетін болсаң, сенде уақыт көбірек кетуі мүмкін, бірақ қауіпсіздік жағынан стабильно барасың. Иә, қауіпсіздік жағынан отырасың және сенде тұрақтылық пайда болады деген сияқты идея. Жоқ, элементарлы мысал ғой, мотоцикл айтып жүр ғой. Сен мотоциклда сен мысалы 20 мен жүргеннің өзі уже опасно, бірақ 80 мен жүрсең сен қаланы көресің, бұны шынымен де ләззат аласың моментте. 80-мен жүресің, қаланы көресің, саған елдер қарағанын көресің, сен елдер қарасың, сигнал бересің, мотоциклсіз көрсең, амандасасың, мотоциклсіз несі бар? Амандасады. Жақсы 80-90. А бірақ сен 200-мен жүрсең, во-первых, сенде көшең жол қысқарады, жол қысқарады сендеш. И сенде ештеңе байқамайсың, жарайды бұл, кайф алмаудан бастап. Көп адамдар ақша табу, тез ақша табуларын байқасаңыздар, бір движение болады да, постоянно бір движение. Одан бөлек еще сен из-за того, что байқамағаннан кейін, анау любой нәрсе, любой кедергі алдындағы сен құлатады ғой болды. Сен тормоз басып үлгере алмайсың ғой. Әшейін бір адамның бір машинаның бүйтіп шығып қалғаны, бір тас, ана бір болмайтын әңгіме, сен 80 мен кетіп бардың кезде так, мынау қалай екен деп бүйтіп асықпай бұрылып кететін нәрсені аналарға ол өлімнің қаупі ғой. Білгенсің, 200-мен кетіп барасың, ана спорт байктер бар, ұшады 200-мен. И сен кетіп барасың 80-мен. Мен айтайын, мен көп жерде байқайсың ғой машиналарда. Мен де Таразда Ақсай деген ауылда тұрдым. Бір күнде бір 150-180 мен бардым. Почему-то мақсат болды менде 180 мен барым алға. Бізде 19 км. Шықтым, бастым ана жердеші. Қателеспесем бір енді 180-ді неге бөлсең, 19-ға бөлсең, білмеймін, тол 5, тол 7 минутта бардым. Сосын айттым, асықпай барам бұл жолда. 110 деген жерде 110, андай жерде. Тол 30, тол білмеймін, 1 минут бар разница болды, 30 секунд или 1 минут. Сен по-любому барасың ол жаққа, бірақ сен максимум 1 минут кешігесің, потому что 19 км деген кішкентай ғой. Но жарайды сенде бір 500 км болса, бір жарты сағат 40 минут разница болған шығар. То есть в итоге сенде бір қатты ана мақсатың ұту болса, сен көп білген өмірге сен мынандай бар. Нормально барсаң 30 секунд ұтасың, болмай қалса ойласың. Білген сенде стратегия. А мына жерде сен по-любому барасың. Мен мысалы қазір нарықта енді бизнес бастап отырғандардың көбісін көресің ғой. Қазір енді бәрі әлеуметтік желіге өздерінің қалай жетістікке жетіп отқанын салу қазір модно болып кетті ғой. И көбінесе мен тек бір жылдан кейін ғана мән беремін да ана кәсіпкерге. И маған айтады да көбінесе, мәке қарашы ана жігіт бастапты, қарашы қалай бастады деп кейбір айтады. Бір жылдан кейін көрейік деймін да. Балапанды күзде санайық. Иә, бір жылдан кейін көрейік мына жігіттің дықалысы қай жерге жететінін деген сияқтышы. Үш айдан кейін көрінбейді өзі. Иә, уже бір жылдан кейін, даже үш төрт айдан кейін уже көбісін. И көбісін байқасаңыз, басындағы деп бастағандар энергетикасы мен қырам жоям деп. Вот ең бірінші құлайтындар солар негізі. А біз біліп отырмыз ғой, бизнес болсын, кез келген өмір болсын, ол тек қана сенің спринт емес қой. Ол марафон спринт емес. Яғни марафон деп қарастыратын болсаң, сен оны ұзақ уақытпен шабу керексің да. А сен уже ұзақ уақыт деген кезде сен не істейсің? Күшіңді экономдайсың. Сен уже әр нәрсені есептейсің. А бұрынғыдай уже бас салып, сразу уже скоростқа салып алып, 150-ге баса бермейсің, өйткені бензинің бітіп қалады. А сіздің жақсы теорияңыз бар ғой. Немесе машинасынан. Да, машинаның артынан жаңағы жеңіл машина ұстап отырса 180-мен. Жаңағы джиптар жүре алмай қалады деген сияқтышы. Ана немен. Сол сияқты әркім өзінің несін ескеру керек та. Біздегі мысалы мен көптеген жастардан сұраймын, неге мынаны істемейсің, неге асықтың мына жерде десең, мен қазір дейді ең бірінші бизнес ашарда қазір не то жаңағы нишаны таңдап қаламын да сөйтіп уақыт өткізіп аламын деп қорқады. Яғни көп ұты уақыт қазір не істемейтіндей. Өз 20-да. Иә, өз 20-да. Немесе жаңа 22-де мысалы болсын. Бірақ уақыт өткізіп аламын, уақытым бекер кетіп қалады, сол үшін мен қазір тезірек істегім келеді дейді. Вот осы жерде, а біз ешқашан мынаны ескермейміз ғой. Сен мүмкін жаңағыдай 6 ай, 3 айды көре алатын шығарсың, бірақ 5 жылдан кейін білмейсің сен үшін мысалы ше, әркімнің қандай скоростпен кетіп жатқанын. Сондықтан менің ойым көбінесе қазіргі мысалы өзіміздің кезінде бәрін жасап көрдік қой. Бастап кезеңнен бастап мүмкіндігінше жан жағыңа қарап ашы бірінші. Асықпа, кім бар, асықпа, қаншамен кетіп отыр. Сен басындағы анау марафонда сразу жүгірмейді ғой, қарасаң мықтыларшы. Кипчоге дегендер қарасаң бірінші талпаның ішіне кіреді. Талпаның ішіне жай жүгіре береді өзінің біретінменші. Вот кім жақындайды, кейін оп жинап алады ғой, бәрін көріп алды халық. Сол кезде скорость қосады да кейінші. Анау неде Ақтаудан андай маған жаман бір не болдышы. Бәкеңнің сөзі бөлістім. В общем, примерно бір то ли 40, то ли 44 градус ыстық. Маңғыстаудың жерінде.
Марғауан ағада, в общем, сол 44 градуста гениаль не істеуге болады? 44 градуста не істеуге болады? Конечно, тауға шығуға болады. Божыраға? Божыраға шығамыз деді. Мен жалек қашайын деп тұрым, жаңа қашамай жатырмын, жаңа да беріп, көрінбей қалайын ба, бір жаққа арт жағына қалып кетейін ба деп. Марғауан аға біледі, Қуаныш бір жаққа қашайын деп отқанша. Артына қарап, Қуаныш қайдасың? Жалек ана көрінбей қалайын, бір нәрсе бүйтеп, палатканың ішінде көрінбей қалайын ба. Ошын мен еш болмай қалды, қашып құтыламай қалдым. Өзі бір кезде палатқа тығылып жатсам, палатқа кеп, Қуаныш кеттік дейді ғой маған. Сол шықты, вообще, почему так 44 градусты бар ғой, ашып тауға шығам деді. Кеттік деді. И бірақ айтты, су алам деді. Бізде бір су берді, не бар енді өзінің бутылкасы берді. Бір литр, бір литрлік бутылка. Ана пыс-пыс дейді, бетке себеді. Бір литр шықпайды ма? Иә, бір 800 грамм сондай. Ана бутылканы ішесің, и плюс ана пыс десең бетіңе ана не келеді, су шығады, нелер. Сондай. И айтты, беліңе байлап алыңдар деді. Кейбір қолға салсаңдар қолға салады, бірақ ішінде белдегі жіп бар, соны байлап алды да шықтық тауға. Кетіп бара жатамыз. И қазір соответственно асығасың. Енді тез жетіп, почему-то сондай бір идея келді. Тез жету керек деген. Тез жүресің, тез жүрген сайын ентігесің соответственно. И ентіккенде ана жерде барып суды алып ішесің, потом су көп көрініп тұрады ғой. Көп ішесің, ана жақ бетіңді ысытып қоясың, ана жерде бір жүрген 200 метр өзі. Ана жерде ощущение. Су бітіп қалады ма сонда? Жоқ қой су, 44 градус. Бір литр су бар, бәрінде бір литр су бар. Шығады. И шығасың, ана мынау келіп, суда майық қойды ма? Бір жігіт. Қарасам, сәл сөйлесе, деп қояды. Біз ана бетімен үш төгіп жүрмін ғой, кинода көріп қалғансың ғой енді. Рекламада. Рекламада бар бүйтіп пс деп шығарады ғой сондай ше. Мен істеп қоямын деп нормально келе жатырмыз в общем. И в общем менің суым уже соңғы бір несе төбеге жеткен кезде бітті анау менің суым. Майкқа, жаңа Майк деген жігіт жаңағы қараймын, Мади деген жігіт қарасам, ана жігітті тұрғызсың деп қой әлі 20% қана жаратқан ғой анау ше. 80% бар мына жерде ана жігіт тауда. Анаған деген қызығушылығым артқан ай в общем ана жігітке. Егер Майк сол жерде су сатса бар ғой, анау су қара, анау су басында, басында нөл теңгетін. Құны жоқ. Құйып, құйып аласың болды. Құйып, төбеңе ал, разысы жоқ. Асында не жоқ, құн жоқ. Бастаған кезде. Бастаған кезде. Төбеге шықты, үй уже соңында Мәкен келді, Мәкен қараңызшы дедім, Мәкен айтты. Мәкен қараса, Мәкен жарты бақ бар әлі. Бар қарадым, Шымкентский бермеді ау дедім, в общем, орысшы. Міне надо выживать деді, в общем, деді. Жай бір екі рет көрдім Мәкеңнен. Майкқа бүйтіп қояды жаңағы жігітке ше. Егер ешкімге мәлс айтса, өзім іше беремін. В общем, ана да өкі түсінбедім, аймақ тұрамын да. Мен мынау соғылған. Менде бір ақ стратегия қалды, тек қана ше, бетке себеу стратегиясы. Оны ыстық қой, ойлашы, 44 градус. А, сен жарайды, шығып алдық қой. Енді арт жағы үш жол бар ғой, тағы да тура сонда. Қайту, қайту, енді ана ыстықта қайту бар да енді. Еще Маңғыстаудың желі маша алла екен, ана жерде ыстық 44 градусымен бетіңе ұрады. Ойлансай, ыстықты ше. Сөйтіп, ана ей, анау жігіттің суы ішімде бар, соңына келгенде ше, бетінен сөп төкті. Мен өлейін деп ана жерде бар ғой, ана жерде. Маған бір суық кола болса екен деп ырмыңдап жүрмін ғой басында. Анау қайнаған суды ішкенде ана жерде. То есть су қайнап кетеді ғой, ысып кетеді анау. То есть қара, ну, туда суда біз қателеспесем 12 мың шақ шықты. 12 мың шақта ана жерде біз шақ қалдық. 12 мың шақта шақ қалдық. Анау суды сатып алуға. Егер анау бар 12 мың емес. Ол примерно бір 20 мың шақ болғанда бар ғой. Точно Майк ана суды 1000 доллар сатса алады көп адам. Потому что енді біз ақша төлеп барып отырмыз ғой. То есть қарап отырсаңыздар, не шеше деп жүрді. Басында тегін болған ресурс. Просто из-за того, что сабырлық болған арқасында ана жерде не қылады да, как бы, айтады, ойнап кетеді да ана жерде ше. Сол сияқты бізде де жаңағы навыққа байланысты, қабілетке байланысты біздің қайда уақыт қой бізде бұл смело. Уақыт әр нәрсеге дейсің. Ана маған сол Божыраға шығу барысында Марғауан аға мынаны стратегиясы ұнады да. Сен төбеге шығып бара жатқан кезде көрдің ғой дейді, беріле дейді да баратын жеріңді, Божыраның төбесі. И көтеріліп бара жатқан кезде ешқашан биікке қарама дейді. Алдыңа қара, и артыңа қара болды дейді. Өйткені қарасаң жете алмай жатқан сияқты сезілесің дейді. Сондықтан сенің жұмысың қазір алдағы жолды ескер да, артыңа қарап, ох, норман жүріп қойыппын ғой, жүре бер дейді. Вот көбісі бізде анаған қарайды да, төбеге қарайды, бәлен әлі ұзақ екен деп анау дұқсына бастайды дейді. Бағанағы сіздің айтқан неңіз сияқты ғой, мысалы, сразу келеді да, әлі бизнестен мүлдем тәжірибе жоқтар, бірден 1 миллион, 2 миллион қойған кезде осындай болады да. Уже что-то курстың, 3 айлық курстың 2 айы өтті, әлі нәтиже жоқ. Қарайды что-то ма, жете алмаймын анау дейді. Не істейді? Психологиялық сынау бастайды. А бірақ тапқан 300 мың теңгесі де уже құнсыз да? Иә. Өйткені ана жерде уже шүкіршілікте ш деген нәрсе жоқ қой ана жерде. Хотя ол нөл болып келуі мүмкін табысы ше. Ол табысы нөл болып келуі мүмкін. Нөл емес, минус болып келуі мүмкін. Иә, минус болып келуі мүмкін. Ол 200 мың теңге табады. Құдай беріп тұр. Прикинь, мысалы ойлаңызшы, құдай мырза. Мен мынандай адаммын да. Айталық. Екеуміз отношениеміз бар. Е, потенциалым бар. Мен сағатым көп менің ше. Сағаттарым көп.
там 10 доллар сағатым бар, 20 доллар сағатым бар. И бір арзан тисот сағатым бар. 200 доллар. И мен аламын да, саған подарок айтам. Қарап сағатым жоқ, мен құлан, мына сағатым тағы, сағатым жоқ, жүреді деп саған 100 доллардың сағатын беремін. Бірақ менде сағат көп менде. И сен 100 доллар сағатымды қарап, бір күннен қарасам, маған 100 доллар сағат жоқ па берік? Или вообще оған как бы ана ондай нәрсе болған жоқ қой деген бір стратегиямен жүрсем. Сен 500 долларлық стратегияны аласың, аламайсың менен. Сыйлық беремін. Жоқ, мен енді мен шүкірсіз болып тұрмын ғой. Сосын сіздің маған қайтадан сыйлық беруге желаниңіз болмайды ғой. Конечно, болмайды. Енді бұл Құдай бұдан кейін, бұдан үлкен пәк, мен оны айтпаймын. Бірақ, вообще, в целом өмірді логично қарасаң, сен аз нәрсеге шүкіршілік етпеген нәрсе, ол үлкен нәрсеге енді алмайды да өмірде. Алла тағала айтады ғой, шүкір етсең берекет беремін, асырамын деген стратегия сол ғой. Мысалы үшін менде қазір мынандай бір не бар. Баяғыда мен материал нәрселерге шүкіршілік ететін. Например, там Харли алдым, Харлиға шүкір. Действительно шүкір, жақсы. Машина алдым. Қазір мен уже нағанда өттім. Шүкіршілік дәптері бар ғой бізде. Мынандай бір нәрсеге өттім да. Идея келеді ғой. Идеяға шүкіршілік ететін болдым да. Почему? Қараш, идея жоқ еді. Мысалы, идея жоқ. Мысалы, кофе жоқ еді. Бар болды. Мынаны біреу әкеп қойды ғой мынаға. Біреу бар ғой, әкеген біреу бар ғой, өзінен өзі келген жоқ қой бұл. Сол сияқты идея жоқ еді сен басында. Идея пайда болды сен басыңа. Идея қайдан келді? Понятно дело, ота нейробиологиялық афферентный синтез, динамическая система, там Анохиннің зерттеулерін айтсаң, какие-то вроде түсіндіруге болатын шығар, может. Бірақ ол толық түсіндіре алмайды. Жанның қайда қалай пайда болғанын медицина әлі түсіндіре алмайды сияқты. Идеяның қайда пайда болуы, ол әшейін просто афферентный синтезге жауап бере салады болды. А бірақ именно қайдан келетінін ешкім білмейді. А мен ойлаймын, так, а идеяң кім берді? Беретін біреу болу керек қой, логично қарасаң. Жоқ еді ғой сенде идея. А мен де не ойлаймын? Құдай берді деп ойлаймын да. И вот идея қайдан шүкіршілік етесің. Сондықтан айтайын деген айтсам, жаңағы миллион теңгеге қарайды, таппайды, бірақ 200 мың теңгені бағаламайды. Құдаймен сделкаға барған жоқ та, сен маған миллион берсең ғана алады. Ойланамын, саған шүкіршілік етемін бе, етпеймін ба? Миллион бермесең, ну онда кәпір болсың деген сияқты. Еще мынандай опасный момент бар ғой қаншамызда, миллион табатын адамдарда. Олар мендік кетеді, мен таба аламын, все, қазір 5 миллионда жасаймын, 10 миллионда жасаймын деп. Бұлардың қадалуы жаман болады қаншамызда. Бұл жерде қадалу темасына қарсы келеміз. Мәке қарашы, мына бір менде сұрақ. Тез нәтижеге асықпау керек дедіңіз. Көбінесе бағана айтып қалдыңыз, асығады адамдар жарысқанның себебінен, салдарынан, иә? Мысалы, жарысам деп, енді біз асықпау керек деп қанша айтсақ та, енді түсіндірсек те, бірақ осы жарыс сияқты бір факторлар бар ғой бізді асықтырып жіберетін. Жарыстан басқа тағы не бар бізді асықтырып жіберетін? Не үшін біз асығып жатырмыз? То есть қайдан шықты ол әрекет? Тойлық десең ба, жауабы қандай десең? А, мен білмеймін ғой болғандай, мен сіздерден сұрап отырмын ғой. Самооценка ғой? Сіздердің пікірлеріңіз. Біреумен салыстырады өзін. Сол салыстырғаннан бөлек, тағы да қандай нелер бар? Факторлар бар дейсіз. Факторлар бар. Салыстырып жатсыз, содан жарысып жатсыз. Асыққандағы ше? Жоқ, негізі мен ойлаймын, бұл неге байланысты жаңағы, тез-тез керек деген, мысалы үшін, давай сұрақ қойшы. Мен ойлаймын, салыстырудың нәтижесінде ғана асығады. Основном, иә. Басқа нәтижесін білмеймін, бірақ не үшін салыстырады, бұл бөлек әңгіме. Не үшін салыстырады? Ол психология керек бастайды. Иә, психология керек, таныс психолог бар, білесіздер ол әңгіме, бөлек әңгіме. Иә, негізі жарыста проблема жоқ қой. То есть жарыста, потому что жәннаттың жеті уровені бар. То есть как бы тақуалардың бар, арасында тақуа көбірек деп айтады, иә? То есть ол проблема жоқ. Просто сен ол жарысқа деген көзқарасында проблема бар да? То есть, например, сен жарыстың, ну, 5-ші болып қалдың. Егер ара депрессия бар деп қырылып жатсаң бөлек әңгіме. А бірақ сен өрде көрдің, окей, бұл как фактор ретінде хабарлады, окей. 5-ші кем. Ну, мен не істеуім керекпін, шо көбірек нәтиже беру үшін деген адекватный сұрақ болмаса проблема жоқ. То есть біреуде тұрып жарыс жаман дей салуға да болмайды, өзі любой нәрсе деп однозначно болуға болмайды өмірде ше. Просто жарыстан сен не үшін ұтылғаныңды немен ол тезірек дәлелдеу керек екенінен вопросты шешсең жарыстан проблема жоқ. Бірақ сол жарысу негізі бізді асықтырады ғой, әйтпесе асықпайсың ғой. Ойлашы, кетіп барасың сен ал Таразға. Микрофон үйреніп жүр білесіздер, жаңағы Шоткиндегі бардық қой Көлсайға. Жоқ, асықпайсың болды. Бірінші бардық қой сіз. Бізді? Иә. Вот асықпайсың бітті. Қайқа асықасың. Жолда көріп, табиғатқа суреттерін түсіріп. Яғни, сіз айтайын деп отырсаңыз, нәтиже емес, процеспен ләззат алу ғой. Иә. Егер бастап кезеңде, мысалы, сен көбінесе нәтижеге мән бересің, бағанағы сияқты божыраның басына тезірек шығу керек дейсің. Ал екінші стратегияда сен әр моментпен не деген әдемі еді, не деген әдемі табиғат деген сияқты әңгімеге, қасындағы адамдарға жоқ, соған мән беру ма? Иә, процесс жібермейсің. Иә, жаңа Марғұн ағаның несін біз көп неғыл байқатты. Біріншісі жаңағы не деп айтты? Қатты өтті, прикинь. Мен бұрын оны әшейін теория ғой, сөйтіп
қарадымда, ана ол неден басталған? Біз пешераға түскенбіз. Пешераға түспеймін деп, мен жаңа қашайын деп қашамай, в общем, по-любому түстік. Е көтерілу керек болды. Торысын деп байқаймын. Жаңадай, төбе қарасам, ана алыс шашып кетесің. Е, уже потому что тас опасно болды, и мен как-то получалось, что мен тасты қарап жүрдім да, бір қарасам уже кеп қаптым да. Сол Марғанаға осыны айтты ғой, Марғанаға осындай болды факт. Неден десем? Сол дейді, потому что алды қарағанда сенде күшің жоқ екен деп ойлайсың. Осы моментте артың қарайсың, артың қарасаң уже біраз жүріп тұрсың. Нормально жүріп тұрсың, қайтпай қойшы, қойшы, до конца барасаңшы деп ойлайсың да. Бұл стратегия маған қатты әсер етті. Екінші Марғана анадай айтты да. Жігіттер, Бозжыра бұл кезінде үлкен мұхиттың теңіздің асты болған. Бұл жерде акулалар мен динозаврлардың тістері бар. Давай тістерді іздеп көріңдер деді да. И вот ана жерде уже сыйлығым бар деді тістау болғандарға. Тістақ, и елдің бәрі жағы тіздеп не қылып жүр. В итоге көтерілдік. Тіздеп жүріп жетіп қалдық. Иә, бірақ асықпай-ақ, жарыспай-ақ. В итоге сен төбеде жүрсің да. Сонда ішіне болды. Енді қараңыздар, енді жастарға мысалы шынымен асықпа деп жатырмыз, бірақ асықпа деген әркімнің басында әртүрлі ғой мысалы ше. Бұл өзін-өзін тоқтату ма, әлде жаңағыдай ақша болмай жатса да шыдау ма мысалы. Қандай шешім бар бұл жерде? Одан бөлек. Ғалым не деген? Ана, сізден жауап таппаған кезде бір асылады кесті. Қиын сұрақ болған кезде ма? Қиын сұрақ болған кезде. Мен ана жаңағы неге қатысты ойланып жатырмын да. Осыдан бірнеше айлар бұрын бекен, бір жылдар бұрын бекен, Инстаграмда ана бір дүние шығып кетті ғой. Балаға кәмпит береді де, жаңағы мен қазір қайтып келемін, сен мына кәмпит жемесең деген сияқты. Неге сол анау ең ұзақ зерттеулердің бірі екен да, машмало челлендж деген. Идеясы қандай? Идеясы балаға, енді баланың жасына байланысты, шамамен 5-тен асқан кезіне алдына бір тәтті қояды. Енді ең сүйіктілердің бірі олардың машмало болған, ең сүйіктісі жаңағы зефирка ғой, соны қояды. Сонда айтады, мен қазір келем, шамамен 18 минуттан кейін келеді негізі. 18 минут шыдау керек қой бала. Мен келгенге дейін мынаны жемесең, мен саған екеу қылып беремін дейді да. Түсіндір алдың ба идеяны? И ана ойын сияқты, Инстаграм форматтағы бір дүние сияқты оқығанмен, бұл дүние зерттеу қалай жүрген, сол зерттеуге қатысқан балаларды 50 жыл бойы бақылаған екен да, 50 жыл бойы бақылаған, не істеді, қандай өмірінде жетістікке жетті, қандай нәтиже алды деген сияқты. Сол кезде кішкентай кезінде жаңағы 18 минут шыдай алған балалар бар ғой, екінші зефирканы алу үшін. Қараңызшы, міне тұр, қазіргі менің жетістігім, қазіргі нәтижем бар, мен жеп қойсам болды, мен кайфпын да. Бірақ мен соны қанағатты жаңағыдай өз өзімді ұстап шыдай алсам, анау келгендіктен соны істей алған балалардың көбінде жетістігі жоғары болған екен. Мәнсабы жағынан, отбасы жағынан, кәсібі жағынан. Сөйтіп алғанда осы бір заттың бір ерекшелігі неде? Сонда ана адамның бағанасы айтқан сабыр ете алу ма, мүмкін шыдай алу ма бір функциясы ше. Енді бұл мидағы бір биохимиядан бәрімен түсіндіреді, бірақ мен мына зат мені мазалап жатыр да. Қараш, біз кішкентай кезімізде бәріміз ауылда өстік. Ауылда өскен кезде сен алдыңа келетін тамақ бар, күнделікті істейтін көретін заттарың бар, сен бәрінің процесін көресің да. Қаласың да қаламасың да нәтижені ғана көрмейсің, сен процесті де көресің. Аспаннан түсіп жатырмын. Беш бармақ жеп отырмын ба? Ол беш бармақтың мен қалай кегенін білемін да. Кеше ғана, иә. Кеше ғана ол нормально қояды. Иә, процесін, нәтижесін бәрін көрдің ғой. Үміт. Мысалы, науда турасы беш бармақ сияқты көп адам үшін тек андай нәтиже ғана болып тұр, процесі астында мысалы қанша ай еңбек жұмыс көрінбейді ғой бұның. Ауылдағы бала оны көреді, сәйкесінше оның миында дисбаланс болмайтын сияқты да, процесс пен нәтиженің арасында. Мен анай былайша айтқан кезде күте аламын. Қаланың баласында мысалға ретінде, да? Қаланың баласында немесе біздің балаларда деп айтайық, оларда процесс жоқ қой өмірлерінде. Оларда автоматтан нәтиже бар да. То есть процесті көрмегеннен кейін оларда күту қабілеті автоматтан болмайтын сияқты да. Мен бірден мынандай бір қызық жағдай. Екінші ұлымызбен болған жағдай, мен фри жегім келді деді да. Әдетте фри жегісі келсе не істейді ол мысалы? Тапсырыс береді, ары кетсе 30-40 минут күтеді. Оның барып процесі 30-40 минут ана доставканы күту да, жеткізу қызметін. Сонымен мынандай бір қалжың ретінде болды да. Фри жегім келеді деген жүр деп ше, барып картошка ектік қой. Қоңыз кәдімгі десеңізші. Балаңызбен бірге ма? Иә. Ғалымын десеңізші. Жоқ, онсыз да болып жатқан процесс қой. Бірақ балаға анау ойлаңызшы, оның осыған дейін қалыптасқан әлем картинасының бұзылуы болды да, тасталған шықты. Сонда ол бітеді, қалай мынаны суғару керек, қанша уақыт күту керек, осынша айдан кейін шығады, оны тазалау керек, жуу керек. Қазір егілдіңіздер ма? Иә, егілді. Енді күте алмайсың ғой соңына дейін. Бірақ ана қайдан білеміз? Идеяның дәні егілді да балаға. То есть мынау бірден болмайды. Сен тура осы сияқты күнделікті жейтінің алмаң болсын, басқаң болсын, оның бәрінің осындай процесі бар. Тіпті мысалы қарапайым, енді кез келген заттың біз қазіргі ғана қаланың өмірінен тек нәтижені ғана көретін сияқтымыз да. Немесе Марғұланның сөзінде де бар ғой, не үшін мен балаларыма мұра қалдырмаймын дейді. Өйткені мен оларға нәтиже ғана беремін, процестен айырып қоямын дейді да. Процесті көрмей нәтижені алған балаға да өміріне мән болмайды дейді. Мен осы жағынан ойлаймын да, біздің қазіргі бір өмір салтымыз, мүмкін табиғаттан алшақтауымыз бізді осы бір ана күтпеуге алып келіп жатқан сияқты да, процесті көре алмауымыз. Келісемін негізі. Мен айттым, Айсұлтан қазір 7-де, 8-де толады биыл. 9 жасында примерно қой бағып тұр ол. Ауылда 3 ай қой бағады, почему-то ол бар ғой. Ана көрсін, анау
ана болашағынан үміт артып, болашағына үмітпен қарайтын қойдың қалай бес бармаққа айналғанын көру керек те ол пайда болмақ. Мен ойым өте жақсы стратегия деп ойлаймын негізі. Жоқ, мысалы қазір балалар, мысалы қарапайым тексеріп көрейікші, қалада өскен бала бар болатын болса, алманы, картопты, сәбізді көрсетіп, қайсын қайда өсетінін білмейді ғой бала. Қалай келетінін білмейді де, ана андай ғой. Ол үшін білсе де кітаптағы теория ғана да, шын өмірде емес. Мен 5 жастағы қызым әке тапсырыс берші головымен деп отырады тоже, мысалыша. Ол точно соны түсінбейді ол. Сол реальность андай. Бұрыс қабылдап отырып, искаженный восприятие ғой бізде ше. Мен азында бұны ойланған бүгінші. Мен ойлаймын, мысалы Айсұлтан машинаға бензин құя алмайды сияқты. Құйылатынын білетін сияқты ма? Білмейтін сияқты ма даже? Білмей, ойламайды сияқты ол қашада. Мысалы бақты ашып, қалай құю керек екен ше. То есть машина бензинсіз жүреді деп ойлайды дейсіз ғой. Мен мысалы барып, балаң бар бензин құйып кеш деп айтсам анау ше. Ол баланы ауыстырды қоя сал. То есть мен ойландым да бүгінші соған байланысты. Негізі шынымен де бұл вообще балады процеске вовлекать етеді. Мына жерге бір қосайыншы тағы не ретінде. Алдынан мынандай осы педагогика тақырыбында бір ортада талқы болып отты да. Сіз мынандай болды, мысалға қазіргі қоғамдағы ең үлкен бала тәрбиесіндегі проблеманың бірі ол жыныстық тәрбие да. Қайдан бізде сондай қажеттілік туып қалды, қазір балаға оны түсіндіру керек, үйрету керек ше. Қайтадан осы процестен ғой. Мысалға ауылда табиғатта жаңа мал бағып жүрген балада осы автоматтан болмайды да. Не үшін? Өйткені процесті көріп жүр ғой. Қандай процесті? Жалпы табиғи процесті көріп жүр да. Ода иттерді көреді дейсіз ғой. Жоқ, жануарлардан болсын мысалы. Мен тауықтарды көп көрген білесіз ба? Енді идеясы бар. Хораз бар, активный етін бар ғой, содан хоч не хоч көресің. Жоқ, рас. Процесті көрді, ода былайша айтқан кезде себеп салдарлы байланыс, яғни логика миында бар да. Оны қосымша үйретіп қажеттілігі жоқ та. А бізде қазір көп тақырыптарда, тура сол сияқты бизнеста да, басқа да біз балаға осыны үйрету керек сияқтымыз да. Жоқ, енді нені алайықшы, бизнес іскерлік әлемде болатын болса. YouTube болмайды, жетпейді оларға, иә? Иә. Forbes-ты алыңыз, немесе білмеймін, киноларды алайық, кітаптарды алайық. Бәрі енді успешный успех қой негізі. То есть бағанағына дастархандағы бес бармақты ғана көреміз да. Ар жағын өте аз көрсетеді ғой. Өйткені ол қызық емес негізі, оны ешкім көрсетпейді. Мысалы, сіз сатып алуға, мысалы, осындай сату шеберіне айналған жолыңызды айтатын болсаңыз, қиын болған сұрақ. Ол өтпейді ғой адамдар. Не, қалай болды? Қызық наоборот, Ескендір Мырза. Сторителлинг ғой. Сіздің қазіргі нәтижеңіз білсе ғана қызық та. А білмесе қызық емес. А, ок. Сіз танымайтын Құлан Мырзаның парақшасына кірді. Красавчик болып отыр, машинасы бар, лексусы бар, анау ойлайды ғой. Енді дастарханды ғана көріп тұр да. Мен де мысалы қарашы, мен айта салайыншы қосыла, мысалы мынандай сияқты, мен мына YouTube кнопканың мынаның қадірін түсінбейтін сияқтымын да, жаңағы қазіргі заманғы бала сияқты ше. Мен келдім, қанша бір айдан кейін бе кнопка келді. Осылай сияқты да маған. Наймекті көрдің ба? Анау иә. Наймек естідіңіздер ма? Тұтырымды көріп жатырмын, өзін өзі көріп кетті. Қандай Наймек қосылса мен. Естідіңіздер ма? Естідіңіздер ма? Ондай. Мен келдім дейді. Эголық момент емес аға. Қараңызшы, келдім дейді әңгімені. Күміс кнопканы алдым дейді. Күміс кнопка келді дейді. Себя чувствуете деп тұр ғой. Оған дейін мәкеңмен Қуан жеген не істеді ол кезде? Қанша уақыт? Олар әшейін бестолковый еші. Бездарный. Жоқ, егер мен эгоист болсам, сөйтіп ойлап кететін едім. Бірақ менің түсінігімде... Учитывай, что сен эгоист десек па? Менің түсінігімде мынандай болып қалуы мүмкін да, YouTube кнопканы алуға бір ақ ай кетеді екен ғой деген сияқты ше. То есть мен жаңағы дайын дастарханға келген. 2016 жылы ашылған шығын ғой. Бұның сол уақыттан бері неше талпыныс болғандығының ана әр бірінші адамнан бастап ана 1000 фолловердің мен дәмін сезбеймін ғой. Түсіндіре алдым ба? Ана нольдер сияқты ғой. Мен бірді ғана көріп тұрмын да. Кәдімгі философ болсын, бірақ мықты нәрсе айтқым келеді шынымен де. Біз өткен айда абсолюттік рекорд жасады да. Сатылым бойынша. Не үшін айтқым келді, не үшін айтпаймын. Мен Ескендір Мырза маған негізі көп соған байланысты айтады да. Қуаныш Мырза дейді, айтқан кезде менің стористарымды көрген адам не көреді? Ол Харлей Дэвидсонмен жүр деп ойлайды. Ол там Москваға барып келді дейді, Түркияға барып келді дейді, там Дубайға барып келді дейді. Оның ойы мынандай, мынау адам кайфарик деген идея. Адам кайфарик. Оны өркенде айтты, кстати, өркенген жібек. И мынаны қарасаң, так, мынау адам кайфовый деп жүр. Сөйтті да рекорд жасады, мында айталық, мына бір анашама сумма тапты. И мынандай бір по-любому пайда болады да, мынандай пайда болады. Так, ну бұл херня екен ғой депші, мен бұны примерно бір айда жетемін деген сияқты ше, осы сумманы. А елдер білмейді ғой, что біз 2016 жылдан бері келе жатырмыз, 16 е, қателеспесем, 16 жылдан бері келе жатырмыз. Біздің 2018-ге дейін, 2019-ға дейін, по сути, бізде вообще ақша болмаған бұл бизнестен. Ақша болмаған, что бұл... Мәкеңнің энтузиазммен ғана келген. Иә, энтузиазммен келген жүргенін, мәкең ол жерде там кредитке алып, елге айлық таратып жүргенін, оны ешкім білгісі келмейді. 5 жыл. 2016-16 су ішу керек. Ішіңіз мәкең. Закиюк. И сіздің таныс психологыңыз керек. Таныс барыңыз. Есіме түсіп кетіп отыр сізге. Де травмалар ма? Мынаш 2016, 17, 18, 19, 20, 21 міне. Біздің 6-шы жылдағы нәтижені көреді. Так, мынау мынанша теңге тапты. Мен де тамам дейді. Мен бұны там тамам дейді. Артындағы процесті көріп көріп тұрған жоқ қой. Потому что көп адамға, мысалы менің қазір подписчиктерім ол соңғы 2 жылда көбейді. Оған дейін менде 48 мың там сондай подписчик болатын.
ресторанмен айналысқан кезде. Е, көрет, мен Қуаныш Шоңбай, оның өміріне 2 жыл бұрын пайда болды. Анда естіген мен, Қуаныш Мырза, сіз біздің көзімізде өстіңіз ғой дейтін. Көз алдымызда? Е, көз алдымызда. Көз алдымызда өстіңіз ғой, типа. Ну, как бы я знаю, кто-то такой. А так жас 22-де. А 22-де қашан мен? Қашан асыраған іші? Сомен, баланың басында иллюзия пайда болады да, что бұл действительно оңай екендігі сияқты. Жетем дегенде проблема емес, проблема соны тез жетем дегенде. Иә, жетуінде ол идея одан көп тапсын, проблема жоқ. Бірақ анау pay the price деген ағылшынша жақсы бар, кім Toby Price деген кісі бар. Toby Price деген ол қазір недегі легенда, Париж Дакар, Дакардағыша. Мотоциклдан там легенда Toby Price. Оның несі бар? Бәрі жақсы көреді. Ол үлкен Price деген фамилия құнды ғой, құн деген сөз. Ол там аварияға түскен, жұлдызылып кеткен, соған жеңгісіп, соған қарамастан, в общем, жеңген, соның нелері бар, өзінің бір күресі бар. He paid the price дейді, то есть ол құнын төлеген деп ше. Ақысын төлеген де оның price деген. И из-за того, что бұл өмірде любой нәрсенің құны бар екен, өмірде Құдай қойлашы, Құдай Тағала саған өмір берді, жақсы нәрсе берді, Құдай Тағаланың рахымы, мейірімі, оның кеңдігі, разақтығы, вообще проблема жоқ, даже оны қатты не қоғым айтты. Ешқандай оны абсурд етуге болмайды. Саған өміріңдегі ең құнды нәрсе, біздің конституцияда жазылғандай, адамның өмірі құны ол шексіз. Соны Құдай бере саған бізге. Ешқандай жомарт, ә? Мә, деп. Біз не тұрсыз, адамға өмір сыйлау, адамға құрсын бір 5 мың теңге садақа берсе, ойбай, ана адамға не ғамандық спасение қолым сүйсеш деп тұрсың ғой. Сондай Құдай Тағала айтады да, так, мен сені жәннет жараттым дейді. Ол бүтінді безіне, заслужите. То есть құнын төле дейді да. Саған соншама рахымды Алла Тағала, саған жәннетті алу үшін саған құн төлетеді. Құн төле. Өзінің даже өзінің ережелері бар. Сол сияқты, егер адам кез келген нәтижені алуға болады, шынымен де ше, әуелі Алла, кез келген нәтижені алуға болады. Өткенде бір кісі айтты ғой, қазіргі кейбір инфобизнесмендер әйтеуір Алла деп айта береді, халықты қоспайды деп ше. Халықты жоқ деп, халықтың ілтипаты. Е, Құдай Тағала халықтың жүрегіне Алла Тағаланың мұқалибаль күліп деген аты бар, жүректерінің әмірі ше, оған жүрекке махаббат бермесе ол қалай? Тыңдайды олар. Иә, ол популярды болсын, бірақ махаббат болмаса қиын ғой, Құдай Тағала берген. Сондай Құдай Тағала айтайын деген нәрсем, бізге айтады да, құнды төле деп. А біз кейде құнды төлемеуден проблема болып кетеді да, құнды төлемей, енді құнды төлемей алған деген не ол? Екінші тақырып бері туындайды. Құнды бір нәрсені құнды төлемей алсаң не болады? Берекесі. Атағандай, оны атағандай. Ұрлық. Машинасы. Иә, ұрлық. То есть ешқандай жақсы қасиет жоқ. Құнын төлемей алған нәрсе ол неге апарады? Соответственно, сен миллион долларды Талғат Мырза, Талғат бауырым сияқты миллион доллар табамын деген ниетінде вообще проблема жоқ. Хоть 5 миллион тап. Бірақ құнын төлемей алсаң, онда ұрлық болады сенде. Құн төлеп алатын болсаң, онда бұл тірліктен бір берекет күтуге болады. Сол үшін жаңа пирамидаға анағамдаған бар. Неге өйткені құнын төлеуге бізге бір жоқ қазір ол адамдарды қалай айтамыз олар машина емес қой олар жоқ олар тез байығысы келіп тұр олар қалай атайды ғой в общем мысалы ставка қояды да тез дамығысы келеді андай неге бар мына гранд ломбард дегенде шықты иә соған ақша қойып бірақ тез дамығысы келетін адамдар қалай айтады бұл машина емес қой жоқ ол жерде жертва болып тұр ғой олар ол кісілер ше бірақ мен оны қараңыз ол ставканың анау психологиялық басқа аспекттері бар оны айтқым тұр жоқ ол общий бір андай бәріне атын айтап түсін түстеп сен там кінәлісің деген позиция емес біздікі біздің позиция мынау егер де өмірдегі нәтиже алуға болады рекордты бұзуға болады бірақ құнын төлеуге дайын болсаң мынау кнопканы алуға болады құнын төлеуге дайын болсаң біздің құнымыз қалай болды төледі білмеймін мен қанша попытка болды ол кажется что алды қай жылы алдық неше түрлі проекттер мен өзім алдымда бекер емес деген шоу жасап аргонияға музыка жаздырып ол болған жоқ анау болған жоқ мейірбек мырза там бізден сізге деген передача жүргізді ол болған жоқ әйтеуір мына ттб төртеу түгел болса ол біздің мыналар қазір бір передача істеп 100 мың алды деп айта салуы мүмкін а бірақ оның артындағы тұрған процесс іздену жаңағы құнын төлеу ол проблема сондықтан ойлаймын жаңағы мерек мырза айтып отқан әңгімесі егер де біз құнын төлеуге дайын болатын болсақ оны асықпаймыз да оны құнның бірі условно говоря бір зат қоса салайыншы әдемі айттыңыз иә анау мгудан андай не бар да симуляционный инструмент бар да соны істеп көрдік та адамдардан бізде мынандай сұрақ болды егер мен бір компанияда қызмет етіп жүрген болсам мен жалпы менеджменттің үш сатысы бар ғой соның қашан мен өсем деген сұрақ болды да бізде яғни қандай ситуацияда немесе қандай критерийге сай келсем мен өсем сол кезде қызығы адамдардың қандай бірнеше критерийге сай болған кезде ғана ол өседі екен да соның бірі құрбандыққа бара алуы қызығы жаңағы сол кезде мынандай ғой барлық адам өскісі келеді дамығысы келеді жаңағы сіздер айтқанша тез дамығысы келеді тез нәтиже срочно иә срочно
енді соның ақысына келеміз ғой тоқтаған кезде. Жарайды, срочный адам болдың, нандай ақысы бар, нандай ақысы бар, нандай ақысы бар деп, құрбандықтың заттарын аталған кезіне, қызығы 70-70-ден астам пайыз адам бас тартады ғой ана ниетінен ше. Оны мынандай ақы тұрған болса, ол жерде мен керек емес, мен бұл ойында жоқпын деген сияқты ше. Қызық негізі. Қандай айтсаңшы енді ақысы қандай? Енді ол жерде негізгі екі үлкен екі критерий, соның біреуі құрбандыққа баруы. Құрбандыққа барған кезде жеке уақытыңды құрбандыққа ете алу. Мысалы, мына ТТБ-ны түсіру үшін сіздер мысалы отбасының уақытын қиюларыңыз мүмкін, немесе тағы басқа тірліктен қию. Екіншісі ол қарым-қатынас. Қарым-қатынасты қию. Құралу, қию, иә? Иә, қарым-қатынасты мысалы білмеймін. Кәсіпте жүрген мысалдан алатын болсақ, мен мысалы бүгін отырмын, жұмыс істеп отырмын, айталық там дизайн ба білмеймін, не істеп отырмын. Сол күні мен бір досымның біреудің туған күні де мысалы. Мен сондай бір қарым-қатынастарды қия алуым да. Үшіншісі ұмытып қалдым ба? Так, уақыт, ақша. Үшіншісі ақшаны құрбан ете алу. Осы жолда. Қазіргі моменттегі ақшаны, иә? Иә, иә. Мен сол жолда ақшаны қия алуым да. Осы бір зат адамның жаңа маман ретінде өсіп өспеуінің критерийі екен да. Мысалы, мамандарға қатысты жақсы нәрселер айтып отырсыздар ғой. Өйткені тек бизнес қана емес қой. Бір адамдар бар, компанияда өскісі келіп отыр. Бір адамдар бар, бизнесте өскісі келіп отыр мысалы. Иә, әрқайсысының өзінің стратегиясы болу керек деп ойлаймын да. Жаңа айтқандай, уже маманға қатысты, шынымен егер сен қазір өзі істеп отқан компанияңда сізге жақсы нәрсе айттыңыз мысалы. Адамдар көбінесе мен жанып кеттім, мен өртеніп кеттім деп айтады мысалы компанияда ше. Не үшін? Өйткені сол моментте ол ешқандай пайдалы нәрсе істеп отқан жоқ та. Иә. Вот егер ол пайдалы нәрсе істеп отқан адам болса, ол ешқашан жанбайды, өртенбейді ол. Яғни ода какой-то бір идея жетіспейді, содан кейін басталады өртену жану деген нәрсе. Өз-өзін жөдік. Иә, өз-өзін жоу басталады. Тура сол сияқты. Сен де бизнесте егер қазір мысалы таппай атсаң, не істемей атсаң, онда одан какой-то бір сигнал да болды саған. Бір нәрсені дұрыс істеп отқан жоқсың сен. Ақша, иә. Бағана енді біз енді асып отырмыз, асықпа деген нәрсені ше. Асықпай одан қайта өз салаңда мықты маман бол, өз салаң тереңірек зертте деген сияқты тақырып соғын болады. Мысалы, менде андай бір уже мен көзім жетіп жүр, байқап та жүрмін. Мысалы үшін ақшаның берекеті деген тақырып ше. Ақшаның берекеті деген қандай тақырып? Ақшаның берекеті деген табасың табыс жетпейді. Енді ондай қанша тапсаң да? Қанша тапсаң да жетпейді. Ондай бар шығар, иә? Бар ма сіздерде? Ондай сұраңыз, қанша тапсаң да жетпейді. Мәселенің шешімі көбірек тапсаң шешілетін сияқты болып тұрады. Сөйтіп көрінеді. То есть егер сен, мысалы үшін айтады, сен қазір 5 миллион теңге, 5 миллион көп кетті, иә? Там 200 мың теңге табасың, жетпейді. И сен 400 мың теңге тапсаң, как будто жететін сияқты болып көрінеді. Сонда бір иллюзия бар. Бізде негізі өзі ақшаның берекеті болмайды деген нәрсені сұрасаң, кез келген адамнан сұрасаң, бір более такой маломальский бір адамгершілігі бар адамнан сұрасаң, былай айтады. Балам дейді, ұрлықтың ақшасында береке жоқ деп еді, ұрлық. Болмаса жаңағыдай, ол взятка деген құрсын, оның береке болмайды дейді. То есть бір өзі бір сондай бір қылмыстық, немесе сондай бір арамдық жолмен келген ақшаның берекеті болмайтынына бәріміз сенеміз. Люб адам сенеді. Енді, біз ақша тауып жатырмыз. Вроде бы как айлық алып жатырмыз. Официально, легально жұмыс істеп. Бірақ берекет болмай жатыр. Егер ақша берекеті болмай жатыр деген категорияны алатын болсақ, ана сырттан, ана артында қалай келгенін айтпай, әшейін аласаң, конверт жазып қойсаң да, ақша берекеті жоқ. Ақша берекеті жоқ. Себептер десе, мынаған да ұрлық, мынаған там как бы взят деп айта салуы мүмкін де, любой адамшы. Қалай? Парадокс қой. Мен сонда байқап отырмын, керемет бұл енді қисса. Бұның менде 100% растығына мен кепілдік бере алмаймын, бірақ маған бұл кесса өте көп маған көмектеседі. Бір күні имам ағзанға бір кісі келеді. Я тақсыр дейді. Менің ақшам маған жетпейді дейді. Қандай дұға оқысам болады дейді, вообщем. Жаңа қандай аффирмация айтсам болады дегендей. Енді ақша көбейе керек қой. Көп адам ойлайды енді, саудаға өткен имам ағзам саудагер болған ғой, сол енді ақшаның несі бойынша айтып берген шығар деп. Сонда имам ағзамға келіп айтады осындай сұрақты. Имам ағзам отырады да, қанша айлық аласың дейді. 5 дирхам аламын дейді айлық. Сөйтіп айтады, хорошо, онда барда басшыңа барып айт, саған айлығыңды 4 дирхамға түсірсін дейді. 5 дирхам еді, 4 дирхамға түсірсін дейді. Сөйтіп ана айтады, о, тақсы, жай ма? Біз, мен и так 5 дирхам жетпей тұрады. Сіз 4 дирхамға түсір деп отырсыз. Бұл қалай болды деп. Айтты да, енді бауырым келген өзің. Мен сенен сұраған жоқпын. Сен мен ақыл сұрап тұрсың, міне жауабым саған деген ақылым осы, кеңесім осы. Ана адам ойлам, мен соншама үлкен ғалым кісінің айтқанын көрейін дейді ғой енді. Сөйтіп 4 дирхамға түсіреді. Барып басшысынан сөйлесе, басшысы қуанып кеткен ғой, анасы выгодный сделка ғой. Сөйтіп барады да 4 дирхамға түсіреді. Бір айдан кейін қайтып келеді анау басшы. Ал ба жыл басшы шығып кеткен, о тақсыр дейді, мынау что-то болмады дейді ғой. 4 дирхам жетпейді екен, айттым ба сізге жетпейді деп дейді ғой ана жерде. Төртке түсірдің ба? Иә. Онда барда басшыңа айт, үшке түсірсін дейді ғой.
Ана мен уже вообще жыннан кетет, уже білмеймін. Бұл кезде қуасың ба деген сөз болған жоқса, болса айтатын сол сөзді. Сосын айтады, бұл қалай болды деп айтады, жаңағы сен қайтадан келдің, сұрадың, міне саған жауабым осы. Қойшытында ма деп айтқан жоқ шығар, бірақ мен осы идеяны айтқан ғой. Сосын айтады, бара жерден, тыңдашы ақыры істеп қойдым ғой деп барады. Сосын басшысы айтады, басшысы вообще қуанып кетеді, вообще барады да ішке түсіреді. Екі ай жоқ қой анау, екі ай жоқ, шай жоқ, мағзам ойлап қойды, не болды екен ау байқыс деп. Сөйтіп үш айдан келеді анау кісі. О, тақсыр, уже бетінде күлкісі бар, нормально, жақсы. О, тақсыр дейді, мен қалай жағдайым, жақсы. Не болды? Мә, дейді, ақшам, өмірім мықтап қалды дейді ғой. Ақшам бере кетіп, жақсы болды. Бірақ единственный сұрайыншы деп едім деген ғой. Не болды? Бұның хикметі неде дейді ғой. Қалай болды бұлай? Вроде бы қаласам жету керек еді ғой, жетпей жатыр деп. Сөйтіп айтады дейді. Негізі дейді, ақшаны бере кетіп келмесе, негізі бір ғана оның себебі бар. Видимо, сен ол ақшаны өзіңнің орысша айтқанда не заслужил. Соған сай емессің айтқан. Сай емессің дейді алған айлығыңа. Мен ойлағанмын, сен 5 алсаң 4-ке жұмыс істеп жүрген шығар деп ойлағанмын дейді. Оказывается, сен 3-ке жұмыс істейді екенсің депші. Қайда сен өзіңнің лайық сай ақшаны тапқан кезде, лайық сай ақшаны тапқан кезде, Құдай берекет береді дейді. Бұл өте бір, маған бұл қатты, осыны мен хикаяны естіген кезде, менде андай болатын. Айта берейін ба, айтпай қояйын ба? Егер ақшаның берекеті келмей жатса, оның себептері көп, айтасың, бір өмір ондай бір қарапайым нәрсе емес қой, мынау болса мынау болады деген сияқты ғой. Бір себептері де адам өзінің ол ақшаға лайық емес. Оны ешкім айтпайды, оны басшысы кепеме айтпайды, неме айтпайды. Кейде болады ол өзінің жұмысқа деген ықыласымен, дертімен. Байқап отырсаңыздар, мен осы уақытқа дейін біздің компанияда қанша көре, байқаймын, менің ойымша көп ақша төлеп отырған адамдар сондай сөз айтады ғой, жаңа жанып кеттім. Что-то маған қызық емес болып кетті. Ақшам жетпей жатыр деген әңгіме айтады. Айта түсіпші. Неге деп қарасаң, өйткені анау адам алып отқан ақшасына сай қызмет жасамаған. Бізге вроде проблема жоқ, бірақ өмірдің заңдылығы басқа ғой. Бұның бар позициясы барып ертең айлығын түсіре емес. Мен өйтіп ойламаймын. Бұның жауабы ретінде анау ақшаға сай қызмет жасау. Кейде жұмыс физически болмаса да, хотя бы өзінің пиғылында, ниетінде ұнаған бір жақсырақ жасасам екен деген нәрсе. Бірінші, мен ойлаймын, бұл стратегия. Екінші стратегиясы бар, бұл соответственно, бұл жерде шүкірсіздіктің жоқтығы, бұл Құранда прямо айтады. Ақша берсіңдер, берекет беремін деген сияқты, көбейтемін деген. Ол железный бетон. То есть, мынау ақшаға деген шүкірсіздік немесе я это заслуживаю деген стратегия ғой. То есть, бұл ақшаны алдым, солай болу керек еді. Ну, енді, конечно, что. Ещё не сверху бермейді деген сияқты ғой. Шүкірсіздік. Иә, одан кейін үшіншісі, бұл мен тағы байқап жүрген, бұл енді мен Набул деймін. Өйткені берекет деген нәрсе өзі бір тылсым ғой. Бір андай бір нәзік тема ғой, айта алмайсың ғой, бір кофе емес болшы, там не кнопка емес. Бір байқаған нәрсем бұл әке Асқар Тау дегендей, әкесімен қарым қатынасында вопрос болса, вот как раз таки осы нәрсе болады. Ақшадан бір болмай жатқан себебі. Мен өзімнен әке қазақтар негізі дана ғой. Мақтағанда не қыламыз? Любой нәрсе істегенде анасынан алмайды, батаны барады, әкесінен алады. Әке маған бата бер дейді. Бұл әкенің ризашылығы деген мен ойлаймын өте маңызды нәрсе. Бара салып, әкеңмен барып, бетіне сүйіп, нәскен жуып беру емес бұл жердегі стратегия. Бұл жердегі стратегия өзі кез келген адамда әкесінен деген бір обидасы болады. Іште кезінде қарама кеткен, может, мен мысалы әкеме вопросым болған, өйткені мен бойсымда асық ойнап отырмыз көршімізді. Көршім ана асық сәл бір еще сәл бір бандиттау жігіт еді. Бірақ соны ұттым да асықтаншы, еще асық ойнай алмайтын. Ей, мынандай көп асығым бар еді. Сөйтіп бардым да папам келді. Настроение жақсы. Келді, анау асықта ғой, мен ойнаймын деді. Енді почему-то гениальный идея келген ғой, жаңа марғұланаға да 40-40 жасқа тауға шығамын сияқты. Папам да мынау асықты мен ойнай аламын деген идея келген. Бүкіл асығым ұтылып қалды мәке. Менің азаннан кешке дейін отқан ұтысымды бүкіл асығым ұтылып қалды. Қайтадан собалаға ма? Собалаға. Тартып алып қойды, бөлген ме? Одан кейін ше. Бірақ маған ана еңбегімді зая кетірген сияқты, вообще бергім келген жоқ. Кейін қарап уже проработка жасап отырсаң, мынау кейін шығатын әңгіме, ол баласың ғой, сен білмейсің ғой, қандай картинка алып кеткен басында. Оказывается, осындай мелкий-мелкий микротравма, микро жаңағы нелер, жаңағы дейді ғой, осындай бір нелер, шрамдар біздің әкемізге деген анда шын ықыласымызды не тежейді, тоқтатады. Сондықтан бұл бірінші стратегиясы өзімен как-то вот шешіп, бұл мәселен әкеңмен деген махаббатыңды ашып істесең, білмеймін, әкеме мысалы үшін сыйлық алған сайын не от души сыйлықтарсыз болмайды. Менде болатын. Бар вопрос, бірақ давай деген сияқты. А бірақ от души болу үшін сен ана мәселе шешіп кету керек,
сонда бір ақшаға билігіп кіргенін байқадым мен, менің ойымша. Бірақ қайтадан айтайын, негізгі нәрсе бұл ана менің заслужил деген стратегия. Ең бірінші ойын нәрсе адам өз ол ақшаға лайық болмаған нәрсесі, екіншісі заслужил, үшіншісі әкеме болса, лайық болмау деген нәрсе қалай болады? Просто адам өзінің алған жұмысына, ақшасына есептемей, Жаңағы Ескендіріміз айтқан сияқты, егер осынша дақанса ал души, егер істейтін болса, бес шанс ол құдай тағалаға берекет береді деп ойлаймын мен ойымша сондай. Бірақ бұл не емес, кейде біз анау діни тақырыптарды молдалар, имамдар монополист қылған сияқты елдер, молда үйтіп айтпайды, елдер, сіз молда емессің ғой, айтпасайшы дейді. Енді құдай енді дінді бір категория берген жоқ, бүкіл адамға берді ғой. Сондықтан да өз көзқарасыңыз айтып отырсыз ғой, пайда керек адам, қажетті адам пайдалансын. Не хочешь? Қаламаса, пайдаланбасын. Қаласаң лайк бас, қаласаң подпискешісі, қаласаң жасама деген сияқты. Шық кетпесең қосылма ке, подписке әрең деген 100 мың жеткен кезде бар ғой. Миллионға жетсейін деп отқанда бар еді, па? Иә. Жалпы мырзалар примерін түсіндік. Рахмет. Айтатыныңыз бар ма, сенді мырзам? Қосатыныңыз? Жаңа бана ойланып отырған кезде мынандай бір не келді, енді мысалы жаңа бір өмірдің бір аспектісін қарап отырық қой, біз бизнес деген сияқты немесе бала тәрбиесі деген сияқты білмеймін, қарым қатынас деген сияқты. Асықпау стратегиясы мынандай асығу қатты ештеңені өзгертпейтін сияқты да. Мен асықсам да сол бір межеге бәрібір жетемін. Жаңағы машина сияқты ғой. Иә, бір жазылған уақытында немесе асықпасам да әйтеуір бір жетемін да. Енді осы жерден кеңірек бүкіл өмірдің аспектісін қамтитын неге өткен кезде андай сияқты болды да. Соңындағы нәтиже, мен білмеймін, бәріміз жететін нәтиже ол өлім сияқты да, ажал. Біз асықсақ та асықпасақ та жетеміз оған. Енді мына жерде бағанағы ана балалардың машмелоу жейтіні бар ғой. Мен бүгінгі машмелоу жесем ертең жемей қалам деген сияқты. Ана екеу болмай қалады ғой менде. Бүгін жемей шыдай алсам, асықпасам, сабырлық танытсам, онда мен аяқты жеймін. Екеу. Вопрос бар, ладно. Бұл жоқ, ана тәжірибенің негізінде де. Мына жерде мен ойлаймын да, мысалы бизнеста да болсын, өмірде де болсын, бүгінгі мүмкін белгілі бір заттардан бас тарта алу, өз өзіңді ұстай алу үшін, мысалы спортта да мен қазір жаттығу жасамай жатсам болады демалып. Ол жаңа қазір бір машина болып жүреді. Жоқ деп мен қазір өз өзіме жұмыс істей алсам, немесе адамда бизнеста да адам уф деп қоя салу, ол бір машина болып жүре сияқты да. Осы керісінше осы бір машмалауды жемеу нәпсіге ерік бермеу мәселесінде мен ойлаймын екінші машмалау алуға болатын сияқты. Енді мынандай бір түйін, бір бата сияқты болып кетті ма не? Түбінде бәрімізге әйтеуір осы екі машмалауға жетуді бұйырсын, айтқым келіп отырған екі дүниенің бақыты ғой. Мынау кісі деген бар ғой, патекс пен жаман айтып отыр ғой. Күшті айттың, мен шапалап отырмын, жарайды. Құлан мырза. Ойланып кеттім, Ескендір мырза қатты ойланып кеттім кәдімгі. Скоро намаз болса деп қойын. Сондай болып жүресіз, тақуа болып, сондай болып жүресіз. Жоқ, енді шынымен соңғы уақыттар кәдімгі қатты өзгердім ше. Көзіме операция жасалдым, біраз нәрселерді өзі ойлана бастадым. Алғаш рет Құлан мырзаны көрермендер әшкейсіз көріп отыр. Құлан мырза, көзіңіз бізге келіп былай да былай да ашылып жатыр десеңізші. Иә. Дәл қазіргі уақытта мен мына нәрсені айтқым келіп тұр. Адамдар шынымен неге нәтижеге бағытталмай, процесс екеуін бірге алып, ләззат алып жүрсе, олар асықпайды деп ойлаймын. Сондықтан тек қана нәтижеге емес, процестен де ләззат алып үйренсеңіздер, асықпайсыздар және нәтиже де болады. Ана осы сабырлық темасында бір тақырып көріп отырып, бір сөз ұнап қалды. Сабырлық ол сен кедей бола тұра, байлыққа жеткенше өзіңді бай сияқты сезіне алу дейді. Бәрі бірінен өскен сізді. Себебі бізде көп сол, мысалышы, яғни біз көбінесе не жетпей жатыр, соған қатты фокус береміз да, и соны көп көрсетіп қоя береміз. Білдіріп қоямыз, иә? Білдіріп қоямыз, соны айта береміз. А сенің фокусың, назарың қайда бағытталады, тек соны аласың ғой сенде өмірде. Сондықтан бұл жерде осыны сен ұмытпау керек сияқты. Иә, мен ойлаймын, шүкіршілік. Шүкіршілік. Мен мысалы үшін қазірше Құдайдан тілегенде бай тілейтін баяғыда. Алла тағала бәле жаладан сақтай көр деген. Ну, вроде бы такой. Стандартный. Стандарт пакеттегі дұға, иә? Ничего уникального нету. Құдайға мен сияқты тағы да 1.5 миллиард адам деп сұрайтын сияқты. Бәле жаладан сақтай көр. В общем, неден? Не махаббат жоқ, не басқа жоқ қой, но дұға өзі. Не ақша жоқ деді. Не ақша жоқ. Дым қызық дұға ғой, негізі, бірақ осы дұғаны тілейтін мен. Алла тағала бәле жаладан сақтай көр деп. Ау, мен есін тұрып кетесің. Иә, как бы, так, вроде бы радикал, ешқандай не жоқ. Бірақ мен соңғы кезде соның артына бір сөз қостым. И анау осы дұға маған стандарт дұғадан премиум пакет өтіп кетті да. Қазір мен былай тілейтін болдым ше. Алла тағала бәле жаладан сақтағаныңа шүкір депші. То есть уже анау нәрсеге как-то бір осознанно. Сондықтан бұл шүкір деп отырмыз. Негізі бұл шүкіршілік деген нәрсе тек қана ислами
жақтан қарап, сауап жақтан қараған шүкіршілік әңгімесіне деген шектеу болады деп ойлаймын. Енді ол одан кейін нәрсе, бірақ біз тек қана діни жақ қараймыз да, бір өмірде болмай қалады. Бұған ғалымдар да, Тони Робинсонның негізгі өмірлік принциптерінің бірі благодарность дейді, ол шүкіршілік қой біздің бізде. Сондықтан шүкіршілік болған адамда қорқыныш болмайды екен жүректе. Ең бір қызық сондай екен. Шүкіршілік еткен адамда өмірде қорқыныш болмайды екен. Потому что шүкіршілік пен қорқыныш бір жерде жүрмейді. И реніш болмайды екен. Ренжіген адамға шүкіршілік айта алмайсың ғой сен. Жүректе махаббат болады. Автоматически шүкіршілік болғанда, содан шүкіршілік деп отырмыз. Келесі осы біздің осы бағдарламадағы подарок, біз ойлаймыз өзіміздің авторлық шүкіршілік дәптерлерін берсек болады деп ойлаймын. Керемет. Керемет. Ол үшін не істеу керек? 5000 теңге тұрады ма? 1900 теңге тұрады айтпақшы. 1900 теңге тұрады, 10 дәптер 39 мың кетті. Не істейміз енді? 39 мыңға лайық бір нәрсе істейік, құрсын, не істейміз? Идея ескен мырза, прическаңыз әдемі екен. В общем, ескен мырзаға прическасын көрдіңіздер, бірақ комментарияға қатысты болмай қойсын, құрсын, е? Не түсінгендеріңізге байланысты болсын. Бітейік, сол алдыңғыдай өзіміздің стандартты программамыз бар. Инстаграмға 3-ші сезон жайлы, 3-ші маусым. Жаңа хэштегпен 3-ші маусымның басталуына орай. Осыны белгілеңіздер, бүгінгі тақырыпқа қатысты өздеріңіз ойларыңызды жазыңыздар, е? 3-ші маусымнан не күтесіздер, қандай жақсы-жақсы кеңестер болса, жалпы осы ТТБ-ға қатысты, 3-ші маусымға қатысты, міндетті түрде біз оны ескеретін боламыз. Соны қарап, солардың арасынан таңдап аламыз. Есігіңізді таңдайды, прическасының әдемілігіне қарамастан. Қарайды деп ойлаймын, Құдай қаласа. Оған қарамастан ақ таңдап жүрді ғой. Иә, 10 шүкіршілік дәптерін береміз. 20. Иә. 20 болатын болды. Не үшін айттыңыз? Есігіңізді 10-на қол қойды өзі. 10-на қол қойып береді ме? Иә, 10-на қол қойды, оны былай кетеді, сонымен 20 шүкіршілік дәптерін берейік деп ойлаймын. Алла қаласа, әдемі тақырып болды, әдемі нәрсе қозғалды. Достар, рахмет сіздердің осы 100 мыңға жеткендеріңіз, сіздердің арқаларыңыз. Әуелі Алла. Иә, әуелі Алла, одан кейін сіздердің арқаларыңыз жазылып, үнемі қолдап, әсіресе осы ТТБ-дан 1.5 айлық үзіліс кезінде қатты сезілді. Махаббаттарыңыз қашан деп. Мінекей, енді Алла қаласа, бірге бірлесе отырып, атсалсыңыздар, мына жерде тағы бір нөл қосылсын, 1 миллионға жеткізетіндей, иә? Алла қаласа, асықпаймыз. Иә, асықпаймыз біз. Асықпаймыз, бір жыл жетеді. Бір жыл күтеміз, асықпай. Болды, осымен бүгінгі тақырып тамам. Рахмет мырзалар, келесі бағдарламада жүздескенше, сау болыңыздар.